Сәлеметсіңдер ме, балалар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – әңгіме оқимын, сөйлем. Бүгінгі сабақта жай сөйлемнің тыныс белгілерін мұғалімнің нұсқауымен қоясыңдар. Мәтіннің не туралы екенін білесіңдер. Балалар, суретке назар аударыңдар. Бұл қай ертегінің кейіпкерлері? Естеріңе түсіріп көріңдерші. Дұрыс айтасыңдар, бұл Бауырсақ ертегісі болатын. Олай болса, ертегінен үзіндіні мұқият тыңдаңдар. Бауырсақ. Кемпір мен шал болыпты. Бірде шал, кемпір ал, маған бауырсақ пісіріп берсеңші дейді. Неден пісірейін? Ұн жоқ қой. Әй, кемпір ай, қаптың түбін қырнап көрсең ғой. Бауырсаққа жарайтын ұн табылып қалар. Кемпір солай істейді. Қап түбін қырып, екі ос ұн табады. Содан қамыр илеп, бауырсақты майға пісіреді. Терезе алдына суытқалы қояды. Жата-жата жалыққан бауырсақ үйдің іргесіне домалап түседі. Іргеден көгал үстіне домалайды. Балалар, бұл бауырсақ ертегісінен үзінді. Енді ертегі не туралы еді? Есімізге түсіріп көрекші. Дұрыс айтасыңдар, ертегі бауырсақ туралы. Ертегідегі ерекше түспен белгіленген сөйлемдерді бірге оқып көрейік. Неден пісірейін? Ұн жоқ қой. Әй, кемпір ай. Балалар, сөйлемдерді оқығанда дауыс ырғағына мән береміз. Енді осы сөйлемдерді дәптерімізге көркем етіп көшірейік. Жазу жазбас бұрын, жазу кезіндегі ережені естеріңе түсіріңдер. Жазу жазғанда түзі отырыңдар. Дәптерді көлбеу қойып, қаламды дұрыс ұстаңдар. Сөйлемдерді көшіріп жазыңдар. Жазып болсаңдар, сөйлемдерге назар аударайық. Бірінші сөйлем. Неден пісірейін? Сөйлемнің соңында қандай тыныс белгісі тұр? Иә, сұрақ белгісі тұр. Екінші сөйлем. Ұн жоқ қой. Сөйлемнің соңында қандай тыныс белгісі? Дұрыс, нүкте. Әй, кемпір ай. Сөйлемнің соңында қандай тыныс белгісі тұр? Дұрыс айтасыңдар, леп белгісі. Балалар, сөйлем аяқталған ойды білдіреді. Сөйлемнің бірінші сөзі бас әріптен бастап жазылады. Сөйлемнен соң не нүкте, не сұрақ белгісі, не леп белгісі қойылады. Ережені жаттап алыңдар. Енді келесі сөйлемді дәптерімізге көркем етіп көшірейік. Сөйлемді мұқият тыңдаңдар. Бауырсақ, мен сені жеп қоямын. Сөйлемнің соңында қандай тыныс белгісі тұр? Дұрыс айтасыңдар, леп белгісі тұр. Балалар, бұл сөйлем қай ертегіден алынды деп ойлайсыңдар? Әрине, бауырсақ ертегісінен алынды. Сөйлем басталғанда бас әріппен басталып жазылды. Сөйлемнің соңында леп белгісі қойылды. Сөйлемді қатесіз көшіріңдер. Жазып болсаңдар, келесі тапсырмаға назар аударайық. Сөйлемдерді мұқият тыңдаңдар. Маған бауырсақ пісіріп берсеңші. Екінші сөйлем. Неден пісірейін? Үшінші сөйлем. Бауырсақ, мен сені жеп қоямын. Енді осы сөйлемдерді суретпен байланыстырып көрейік. Бұл сурет қай ертегіден алынды? Иә, бұл бауырсақ ертегісінің кейіпкерлері. Маған бауырсақ пісіріп берсеңші. Бұл кімнің сөзі еді? Есімізге түсірейік. Дұрыс. Бұл атаның сөзі. Неден пісірейін? Бұл кімнің сөзі? Дұрыс. Бұл әженің сөзі. Бауырсақ, мен сені жеп қоямын. Бұл ненің сөзі? Есімізге түсірейік. Дұрыс. Бұл қоянның сөзі.
Жарайсыңдар балалар. Енді келесі тапсырмаға назар аударайық. 5-ші жаттығу. Сызбаға сәйкес сөйлемдер құрап жаз. 1-ші сызба. 3 сөзден құралу керек. Сөйлемнің соңында нүкте қойылады. Қандай сөйлем құрауға болады? Ойланып көріңдер. Я. Мен әңгіме оқыдым. Сөйлем неше сөзден құралды? Дұрыс. Сөйлем 3 сөзден құралды. Сөйлем басталғанда бас әріптен басталып, сөйлемнің соңында нүкте қойылды. 2-ші сызбаға қарайық. Сөйлемнің соңында қандай тыныс белгісі тұр? Дұрыс. Сұрақ белгісі тұр. Олай болса, келесі сөйлемнің соңында сұрақ белгісі бар сөйлем құрайық. Сөйлем 3 сөзден құралу керек. Мұқият қараңдар. Сен әңгіме оқисың ба? Сөйлем неше сөзден құралды? Дұрыс. Сөйлем 3 сөзден құралды. Сөйлемнің соңында сұрақ белгісі қойылды. Келесі сызбаға қарайық. Сызбада 4 сөз берілген. Сөйлемнің соңында леп белгісі. Олай болса, қандай сөйлем құрар едіңдер? Ойланыңдар. Алақай, мен озат оқушымын. Сөйлемнің соңында қандай тыныс белгісі қойылды? Дұрыс, леп белгісі қойылды. Сөйлем неше сөзден құралды? Я, сөйлем 4 сөзден құралды. Жарайсыңдар балалар. Енді келесі тапсырманы бірге орындайық. Сөйлемнің соңына тиісті тыныс белгілерін қойып көріңдер. Тыныс белгісін қоймас бұрын сөйлемдерді мұқият тыңдап алыңдар. Балалар сөйлем құрады. Айжан сөйлем құрай алама. Алақай ауылдан атам келді. Енді дауыс ырғағымен оқып көрейін. Сендер жақсылап ойланыңдар. Балалар сөйлем құрады. Айжан сөйлем құрай алама? Алақай ауылдан атам келді. Енді тыныс белгілерін қойып көріңдер. Жауаптарың дайын болса, тексерейік. Балалар сөйлем құрады. Сөйлемнің соңында қандай тыныс белгісі қойылды? Дұрыс, нүкте қойылды. Айжан сөйлем құрай ала ма? Қандай тыныс белгісі қойылады? Я, сұрақ белгісі қойылады. Келесі сөйлем. Алақай, ауылдан атам келді. Сөйлемнің соңына қандай тыныс белгісі қойылады? Әрине, леп белгісі қойылады. Жарайсыңдар балалар. Сабағымызды қорытындылайық. Бүгінгі сабақта жай сөйлемнің тыныс белгілерін мұғалімнің нұсқауымен дұрыс қойып, мәтіннің не туралы екенін білдіңдер. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар балалар. Сәлеметсіңдер ме балалар? Сабақтың тақырыбы кестенің көмегімен есеп шығару. Бүгінгі сабақта кестенің көмегімен логикалық есептерді шығаруды үйренесіңдер. Оқу құралдарын дайын болса, тапсырмаларды бірге орындайық. Балалар, Ербол, Айман, Әли қандай жемісті ұнататынын анықтау үшін кестеде берілген өрнектердің мәнін табайық. Мұнда кестеде бірінші қатарда өрнектер берілген, ал бірінші бағанда балалар өрнектердің мәні берілген. Яғни өрнектің мәнін тауып, қандай жеміс ұнататынын анықтауымыз қажет. Бірінші Ерболға берілген өрнек 8 бен 6-ның қосындысы. 8 бен 6-ның қосындысы нешеге тең? Ол үшін кестеге назар аударамыз.
Дұрыс айтасындар, 8 бен 6-ның қосындысы 14-ке тең. Яғни балалар, Ербол нені жақсы көреді? Дұрыс, Ербол алмұртты жақсы көреді. Енді балалар, 14-тен кейінгі көрші санды атандар. Қандай сан? Дұрыс айтасындар, 14-тен кейін 15 саны. Ендеше, мәні 15-ке тең болатын өрнекті табындар. Балалар, мәні 15-ке тең болатын өрнекті тапсандар, айманның қандай жеміс ұнататынын анықтауға болады. Мәні 15-ке тең болатын өрнек қайсысы? Дұрыс айтасындар, 6 мен 9-дың қосындысы 15-ке тең. Яғни балалар, айман нені ұнатады екен? Айман алманы ұнатады екен. Ал балалар, мұнда Әлидің қандай жеміс ұнататыны берілген, ол жүзімді ұнатады екен. Кестедегі жүзім орналасқан қатарда қандай сан берілген? Дұрыс айтасындар, 9. Енді мәні 9-ға тең болатын өрнекті анықтайық. Дұрыс айтасындар, 13 пен 4-тің айырмасын мәні 9-ға тең. Балалар, Ербол алмұртты, Айман алманы, Әли жүзімді ұнатады екен. Олай болса, есте сақтандар. Мәліметті көп логикалық есепті кестенің көмегімен шығару ыңғайлы. Баған мен оған сәйкес келетін жолдың қиылысына плюс немесе минус белгісін қою керек. Барлық мәліметті кестеде белгілеген соң қорытындылап есептің сұрағына жауап бере аласың. Олай болса, келесі тапсырманы бірге орындайық. Балалар, мұнда кестеде бірнеше мәліметтер берілген. Мәліметтің не ақиқат, не жалған екенін білуіміз керек. Егер ақиқат болса, сенемін бағанына плюс белгісін қоямыз. Егер берілген мәлімет жалған болса, сенбеймін бағанына минус белгісін қоямыз. Бірінші мәліметке назар аударайық. Үш қабатты үйде 4 қабат бар. Балалар, бұл мәлімет ақиқат ба, әлде жалған ба? Дұрыс айтасындар, бұл ақпарат жалған. Яғни, минус белгісін қойдық. Келесі, екінші мәліметке назар аударайық. Үш сауысқанның 6 аяғы бар. Балалар, бір сауысқанның 2 аяғы бар. Ал үш сауысқанда неше аяқ бар? Дұрыс айтасындар, үш сауысқанда 6 аяқ бар. Яғни, бұл ақпарат жалған ба, ақиқат ба? Дұрыс айтасындар, бұл ақпарат ақиқат. Келесі мәліметке назар аударайық. Үш мысықтың 5 құйрығы бар. Бұл ақпарат жалған ба, ақиқат ба? Әрине, үш мысықтың 3 құйрығы бар. Бұл мәлімет жалған. Келесі мәліметке назар аударайық. Егер алманы қақ бөлсе, 2 жарты алма болады. Бұл ақпарат ақиқат па, жалған ба? Әрине, бұл ақпарат ақиқат. Олай болса, келесі мәліметке назар аударайық. Кеше жұма болса, бүгін сенбі. Балалар, бұл мәліметтің ақиқат не жалған екенін анықтау үшін апта күндерін еске түсірейік. Дүйсенбі, сейсенбі, сәрсенбі, бейсенбі, жұма, сенбі, жексенбі. Бұл ақпарат ақиқат па, әлде жалған ба? Дұрыс айтасындар, бұл ақпарат ақиқат. Жарайсындар, олай болса, келесі тапсырмаға назар аударайық. Балалар, мұнда бірнеше дөңгелек, үш бұрыш, тік төрт бұрыш жұлдызша берілген. Фигураларды әр бағанға қайталанбайтындай етіп орналастырындар. Ол үшін бірінші бағанға назар аударайық. Бірінші бағанға бірінші дөңгелекті орналастырайық. Екінші үш бұрышты, үшінші тік төрт бұрышты, бірінші қатардың төртінші ұяшығына жұлдызшаны орналастырамыз. Екінші бағанға фигураларды орналастыру үшін екінші қатардағы үш бұрыштардан бастаймыз. Екінші қатардың бірінші ұяшығына үш бұрышты орналастырдық. Екінші ұяшығына тік төрт бұрышты, үшінші ұяшығына жұлдызшаны, төртінші ұяшығына дөңгелекті. Енді балалар, үшінші бағандағы бірінші ұяшыққа қандай фигураны орналастырамыз? Дұрыс айтасындар, үшінші қатардағы тік төрт бұрыштан бастаймыз. Үшінші бағанның бірінші ұяшығына үшінші қатардағы тік төрт бұрышты орналастырамыз. Екінші ұяшығына жұлдызшаны орналастырамыз. Үшінші ұяшығына дөңгелекті, ал төртінші ұяшығына үш бұрышты орналастырамыз.
енді балалар 4-ші бағаның 1-ші яшығына 4-ші қатардағы жұлдызшаны орналастырамыз. 2-ші яшығына дөңгелекті, 3-ші яшығына 3 бұрышты, ал 4-ші яшығына тік 4 бұрыштыны орналастырамыз. Енді балалар, мұқият назар аударыңдар. 1-ші қатарда, 2-ші қатарда, 3-ші қатарда, 4-ші қатарда және баған бойынша фигуралар қайталана ма? Дұрыс айтасыздар. Қатар баған бойынша да фигуралар қайталанбайды. Жарайсыңдар. Олай болса, келесі тапсырмаға назар аударайық. Балалар, мұнда бақыт, Дина, Жанар қандай жеміс ұнататынын анықтауымыз керек. Есептің мәтінін мұқият тыңдаңдар. Бақыт, Дина, Жанар, алма, алмұрт, апельсин жеді. Бақыт алманы ұнатпайды. Дина апельсинді жақсы көреді. Қыздардың әрқайсысы қандай жемісті сүйсініп жеді? Жауабын табу үшін кестені қолданайық. Балалар, бақыт алманы ұнатпайды. Яғни ол алмұрт немесе апельсинді ұнату мүмкін. Ал Дина апельсинді жақсы көреді. Яғни Дина апельсинді жақсы көрсе, бақыт алмұртты ұнатады екен. Ал Жанар қандай жемісті ұнатады? Дұрыс айтасыңдар, Жанар алманы ұнатады. Олай болса, кестені толтырайық. Бақыт алмұртты, Дина апельсинді, Жанар алманы сүйсініп жеді. Жарайсыңдар балалар, келесі тапсырмаға назар аударайық. Балалар, Дарын, Асан, Тимурдың қандай ойыншықтары бар екенін анықтайық. Мәтінді мұқият тыңдаңдар. Дарын, Асан және Тимурда танк, ұшақ және машина ойыншықтары бар. Дарынның ойыншығы машина емес, ал Асанның ойыншығы ұшады. Балаларда қандай ойыншық бар? Сұраққа жауап беру үшін кестені қолданайық. Балалар, мұқият тыңдаңдар. Дарынның ойыншығы машина емес дейді. Яғни балалар, Дарынның ойыншығы танк немесе ұшақ болуы мүмкін. Ал Асанның ойыншығы ұшады дейді. Ұшатын ол ұшақ, яғни Асанның ойыншығы ұшақ. Тимурдың ойыншығы не болуы мүмкін? Дұрыс айтасыңдар, Тимурдың ойыншығы машина. Олай болса, кестені толтырайық. Дарынның ойыншығы танк, Асанның ойыншығы ұшақ, Тимурдың ойыншығы машина. Балалар, есептің шешуін табу үшін кестені қолдандық. Жарайсыңдар. Олай болса, бүгінгі сабағымызды қорытындылайық. Балалар, сендер бүгінгі сабақта кестенің көмегімен логикалық есептерді шығаруды үйрендіңдер. Бүгінгі сабақ аяқталды. Сау болыңдар. Здравствуйте, дорогие ребята! Добро пожаловать на урок русского языка. Тема нашего урока – фрукты и овощи. Письмо. Сегодня на уроке вы будете разгадывать загадки. Научитесь рассказывать историю, используя 5 простых предложений. Сообщите, какая пища полезна человеку для здоровья. Сможете написать письмо, составите полезное меню, нарисуйте овощи и фрукты, оцените рисунки. Готовы, ребята? Давайте начнем. А начнем мы урок с загадок. С виду он, как рыжий мяч, только вот не мчится вскачь. В нем полезный витамин – это спелый, что, ребята? Правильно, апельсин. Молодцы. Круглое, румяное, я расту на ветке. Любят меня взрослые и маленькие детки. Что это? Верно, яблоко. Все о ней боксеры знают. С ней удар свой развивают. Хоть она и неуклюжа, но на фрукт похожа. Что, ребята? Правильно, груша.
Молодцы. Апельсин, яблоко, груша – это фрукты. Сегодня на уроке, ребята, мы с вами научимся писать рассказ описания, используя 5 простых предложений. Посмотрите внимательно на экран. Перед вами образец рассказа описания. Первое предложение – название. Второе – форма. Третье – цвет. Четвертое – какие блюда можно приготовить. Пятое – какие витамины в этом овоще. Итак, перед нами, ребята, огурец. Давайте попробуем. Это огурец. Он овальной формы. Огурец зеленого цвета. Из огурца можно приготовить салат. В нем есть витамины В и С. А теперь попробуйте сами. Что у вас получилось? Проверьте себя. Это помидоры. Они круглой формы. Замечательно. Помидоры красного цвета. Из них можно приготовить салат и сок. В этом овоще есть витамин В. Молодцы. Итак, вспомните, что говорил помидор о себе. Я витаминов сундучок. А ну-ка, откуси бочок. Здорово. Это морковь. Она треугольная. Морковь оранжевого цвета. Из моркови можно приготовить салат и сок. В моркови много витамина А. Мы с вами помним. Помни истину простую. Лучше видит только тот, кто жует морковь сырую или пьет морковный сок. Молодцы! А сейчас посмотрите внимательно на экран. Прочитайте вместе с учителем письмо Робика. Найдите в письме вредные для здоровья продукты питания. Итак, что же нам пишет Робик? «Привет, ребята! Я заболел. Доктор сказал, что я неправильно питался. Я ел чипсы, конфеты, пил пепси-колу. Ребята, скажите, пожалуйста, что нужно есть, чтобы не болеть? До свидания, Робик». Ребята, почему заболел Робик, как вы думаете? Правильно, он неправильно питался. Итак, скажите, в письме вредные для здоровья продукты какие? Правильно, чипсы, конфеты, пепси-кола. Молодцы. Ребята, расскажите, какая пища нужна человеку для здоровья? Итак, меня зовут Диас. Я думаю, что Робику нужна полезная пища, а не чипсы и пепси-кола. Поэтому предлагаю начинать утро с полезной каши. Есть овощи и фрукты, рыбу, мясо, а пить сок, компот, чай, молоко. Здорово! И не забывать, очень важно с позаранку съесть за завтраком овсянку. Черный хлеб полезен нам и не только по утрам. Ребята, Робику предложили съесть блюдо «Каша из репы». Но из чего готовится эта каша, не сказали. Назвали только ингредиенты. Репа, помидор, морковь, петрушка, молоко. А как ее готовить? Кто-нибудь из вас знает? Давайте поможем. Меня зовут Даша. Я с мамой готовлю кашу из репы. Сначала нужно помыть репу, разрезать ее на кусочки и только потом начинать готовить кашу. Можно добавить морковь, помидоры, зелень по вкусу,
Кому как нравится. Обязательно молоко. Очень полезная и вкусная каша. Мы с вами помним, что каша из репы – это каша для ума. Молодцы! Ребята, а какое меню предложите вы для Робика? Проверьте себя. Меня зовут Дана. Я с мамой составила полезное меню для Робика. Послушайте. Завтрак, каша или овощное блюдо, хлеб с маслом, чай, какао или молоко. Здорово. Обед, салат, суп, блюдо из мяса или рыбы, гарнир, компот или сок. Замечательно. Полдник, кефир, молоко, печенье, булочка, фрукты. Здорово. Ужин, овощное или молочное блюдо, молоко, кефир, чай. Молодцы, ребята, вы отлично справились с заданием. Ребята, скажите, что вы делаете для своего здоровья? Расскажите. Все сухарики и чипсы – очень вредная еда. Каши, овощи и фрукты полюбите навсегда. Это первый совет. Молодцы! Итак, меня зовут Айсултан. Я выбираю здоровый образ жизни. Здорово! Что же Айсултан для этого делает? Это значит, что я соблюдаю режим дня, правильно питаюсь, занимаюсь спортом, много времени провожу на свежем воздухе, и у меня всегда хорошее настроение. Посмотрите, какой замечательный постер у него получился. Я выбираю хорошее настроение, свежий воздух, спорт, физический труд, правильное питание, режим. Замечательно. Ребята, давайте напишем письмо Робику. У вас следующее задание. Напишите письмо Робику, какие полезные для здоровья продукты он должен есть, чтобы больше не болеть. Здравствуй, Робик! Я предлагаю тебе для здоровья употреблять такие продукты: рыба, мясо, овощи и фрукты, яйца. Обязательно есть по утрам кашу, пить молоко, сок, компот. И тогда ты больше не будешь болеть. Первоклассник Данияр. Молодцы, ребята, вы прекрасно справились с заданием. А сейчас посмотрите внимательно на экран. Рассмотрите картинку. Нарисуйте полезные овощи и фрукты. Оцените свою работу и работу одноклассника. Будьте внимательны. Проверьте себя. Меня зовут Денис. Я оценил свой рисунок полезных овощей и фруктов на 7 баллов, потому что я не успел его разукрасить. Замечательно. А это рисунок моего одноклассника Диаса. Диас очень красиво рисует. У него фрукты так и просятся в рот. Они такие аппетитные, сочные, спелые, красивые. Я поставил ему 10 баллов. Молодцы. Посмотрите, ребята, внимательно на экран. Какие замечательные, красивые, яркие, содержательные рисунки у вас получились. Вы большие молодцы. Сегодня на уроке, ребята, вы отлично поработали. Вы разгадывали загадки, научились рассказывать историю, используя 5 простых предложений. Сообщили, какая пища полезна человеку для здоровья. Смогли написать письмо, составили полезное меню, нарисовали овощи и фрукты, оценили рисунки. Вы большие молодцы. А наш урок подошел к концу.
Я прощаюсь с вами. До скорой встречи. Екінші сынып оқушылары Балапан арнасы арқылы дүйсенбі, жұма аралығында кестеде көрсетілген уақытқа сәйкес теле сабақ оқиды. Балалар күнделікті сабақ кестесіне сай қазақ тілі, математика, жаратылыстану, дүниетану, әдебиеттік оқу, ағылшын тілі және орыс тілі пәндері бойынша білім алады. Сәлеметсіңдер ме оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы өсімдіктер мен жануарлардың адам өміріндегі рөлі деп аталады. Олай болса, бүгінгі сабақта сендер адамдардың табиғатсыз тіршілік ете алмайтынын білесіңдер. Біздің айналамызды табиғат қоршап тұр. Адам өзі де сол табиғаттың бір бөлшегі. Ол табиғатсыз өмір сүре алмайды. Одан өзіне қажеттін алады. Балалар, табиғат адамның ертеден бері тіршілік етіп өмір сүріп келе жатқан ортасы және мәңгі мекендейтін алтын бесігі деуге болады. Осы табиғаттың негізгі бөлшегі адам, өсімдіктер және жануарлар болып табылады. Ежелгі адамдар тақырыбын естеріңе түсіріп көріңдер оқушылар. Ертедегі адамдар табиғаттың берген дайын сыйын пайдаланып өмір сүрді. Олар жеміс-жидек теріп, аң аулады. Найзағайдың ағашқа түсуінен кездейсоқ жанған отты және үңгірлерді баспана ретінде паналаған. Алайда уақыт өте келе адамдардың ой өрістері жетіліп, от жағуды, еңбек құралдарын жасауды, өздеріне қолдан баспана салуды үйренген. Сөйтіп, терімшілік орнына егін егіп, аңшылық орнына мал өсіріп, одан түрлі өнімдерді алуды білген соң өндіру жұмыстарымен айналысқан. Сөйтіп адамдар өздерінің өмірлерін аз да болса жеңілдеткен екен. Ал оқушылар, біз табиғаттан не аламыз? Мына суретке назар салып қарасаңдар. Адам табиғаттан алатын өнімдерді екіге бөліп қарастырған екен, оқушылар? Мәселен, үй жануарларынан алынатын өнімдерге келетін болсақ, жылқы жануарынан біз не аламыз? Жесе тамақ, ішсе сусын, мінсе көлік бола білген жануар, Ал сиыр жануарынан ет, құрт, сүт, ірімшік, май өнімдерін алады екенбіз. Қойдың да етін жейміз және жүнінен киімдер дайындауға болады екен. Себебі қойдың жүні өте жұмсақ, әрі жылы болып келеді екен. Ал құстардың етінен және жұмыртқасынан тамақ әзірлейміз. Ал енді өсімдіктерден алынатын өнімдерге келетін болсақ балалар. Түрлі дәнді дақылдарды өндіру арқылы ұн жасап, ұннан нан пісіріп, тәтті тоқаштар, тағы басқа тағамдар әзірлеуімізге болады екен. Адамдар өсімдіктердің ішінен емдік қасиеті бар шөптерді зерттеп, дәрі-дәрмек жасай білген. Және де жемшіде көкөністерде балалар дәрумендер көп екенін білесіңдер, Яғни біз осындай жемшіде көкөністерді тұтыну арқылы ағзамызға көп дәрумендер жинаймыз. Өзен көлдерімізден балық ауласақ, орманымыздан тұрмыстық материалдарды алады екенбіз. Мәселен, от жағуға ағаш тағы басқа заттар. Яғни оқушылар, адамдарға қажетті азық-түлік пен тұрмыстық материалдарды біз өсімдіктер мен жануарлардан алады екенбіз. Табиғаттан алынатын өнімдер қалай келеді? Әрине балалар, үлкен еңбектің нәтижесінде келеді деп айтуымызға болады. Адам табиғаттан өзіне қажеттіні алады дегенді қалай түсінуге болады? Яғни біз табиғат арқылы тамағымызды тауып, киімімізді киіп, тұрмыстық материалдарымызды жасап, емдік қасиеті бар шөптерден дәрі-дәрмек жасап, ауырғанда жанымызға шипа тауып отырғанымыз рас. Неге табиғаттың берген сыйына зиян келтірмеу керек? Қалай ойлайсыңдар, балалар? Дұрыс айтасыңдар,
табиғатқа зиян келтіргеніміз өзімізге қиянат жасағанмен тең. Табиғат пен адам арасындағы байланыс үзілмес үшін біз табиғатты ластамауымыз керек. Мейлінше ауаны ластайтын дүниелерді қолданбағанымыз жөн. Балалар, дәл қазіргі уақытта қоқыс тастамай, көл отырғызып, тал егіп табиғатқа өз үлестеріңді қоссаңдар болады. Біз табиғатты аялап, қиянат жасамай, сүйіп, қамқор бола білуіміз керек. Сонда ғана бәріміз аман, бақытты өмір сүре аламыз. Адам үшін табиғат кең сарай, мәңгі тозбас құтты орын болып қала беретінін ешқашан ұмытпайық. Ал оқушылар, қазір шағын бейне материалға назар аударайық. Әже, сүт тәп-тәт деген. Ас болсын. Тәп-тәтті. Әжем сүтті пісіргенде мен қасында тұрдым, әже. Ялтыным. Әже, сүтті қайдан аласыз? Сүтті сиыр береді. Сиыр? Я, сиырдан сау балам. Күнделікті ішіп жүрген айрандарында осы сүттен алынады. Қызық екен. Мен айранды жақсы көрмейм. Неге? Неге ая? Ал мен айранды жақсы көрем. Дұрыс, бала. Сүтті, айранды адамға өте пайдалы. Олардың құрамында адамға қажетті дәрумендер мол. Сондықтан айранды да, сүтті де жиі-жиі ішіп тұру қажет. Солай ма, аше? Солай, қылыным. Ая, қант қосқан сүт көжеше. Қант қосқан? Қант қосқаны найды, тәтті. Ая, сен сүзбені де жақсы көресің ғой. Я же жақсы көрем, оған тағы қаймақ, сосын қант қосса тіпті тәп-тәпті болар. Қаймақ, сүзбе де, құрт пен ірімшік те осы сүттен жасалынады. Құрт пен ірімшік те дейсіз бе? Ия, тай, сүттен жасалынады. Ал оқушылар, бейне материалды көріп болған болсақ, сабағымызды жалғастырайық. Бізге берілген сөз жұмбақ бар екен, соны бірге шешіп көрейік оқушылар. Яғни, көктікен атауымен берілген өсімдік. Осы өсімдіктен қандай сөздер құрастырып шығаруымызға болады? Қанекей, бірінші сөзіміз жыл мезгілі дейді оқушылар. Бізде жыл мезгілін білесіңдер, я, төрт мезгіл бар, қай атауға сәйкес келеді екен? Бәрекелді, тексеріп көрейік ендеше. Яғни, көз мезгілі. Екінші, көру мүшесі. Тамаша, тексеріп көрейік. Көз, өте дұрыс айтасыңдар. Үшінші, дала құсы. Жақсы. Үкі дейді, керемет. Төртінші, дала жануары. Жақсы. Дала жануары, тиін. Жақсы. Бесінші, тігуге қажетті зат. Қандай зат болуы мүмкін? Ойланып көре қойыңдар. Жақсы. Яғни, жіп. Дұрыс айтасыңдар. Алтыншы, ұлттық бас киімнің атауы. Жақсы. Тексеріп көрейік, балалар. Яғни, ұлттық бас киім бөрік. Дұрыс айтасыңдар. Жетінші, төрт түлік малдың бірі. Жақсы, көрейік. Яғни, төрт түлік малдың бірі ешкі. Керемет. Соңғы сұрағымыз. Үй жиһазы дейді балалар. Қандай жиһаз болуы мүмкін? Ойланып көре қойыңдар. Жақсы, тексерейік. Яғни, сандық. Жарайсыңдар оқушылар, жасырынған сөздерді өте жақсы тауып шықтыңдар. Балалар, өсімдіктердің Қазақстанда 15 мыңдай түрі бар екен. Оның 2000-дайы балдыр, 5000-дайы саңырауқұлақтар, 600-ге жуығы қыналар, 500-ге жуығы мөктәрізді өсімдіктер, ал 6000-нан астамы жоғары сатыдағы түкті өсімдіктер болып келеді екен. Ал жануарлар әлеміне келетін болсақ, омыртқалы жануарлардың Қазақстанда 835 түрі бар. Соның ішінде сүтқоректілердің 178 түрі, бауырмен жорғалаушылардың 49 түрі,
Қос мекенділердің 12 түрі, балықтың 104 түрі, балық тәрізділердің 3 түрі, сонымен қатар құстың 500-ге жуық түрі тіршілік етеді деген ақпарат бар екен. Ендеше оқушылар, сендерге берілетін сұрақ. Табиғаттың көркеюіне қандай үлес қосар едіңдер? Және адам табиғатты не үшін сақтап, қорғауы керек? Осы сұрақтарға жақсылап ойланып, жауаптарыңды дәптерге жазыңдар. Олай болса, балалар, сабағымызды қорытындылайық. Яғни, бүгінгі сабақта сендер адамдардың табиғатсыз тіршілік ете алмайтынын білдіңдер. Оқушылар, осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар! Сәлеметсіңдер ме, оқушылар? Сабақтың тақырыбы – нәтиже сабақ, мен не үйрендім? Бүгінгі сабақта сендер тақырып бойынша әңгіме құрайсыңдар. Сөйлемнен етістік пен сынесімді табасыңдар. Өткен сабақты еске түсіріп өтейік. Заттардың қимылын, іс-әрекетін білдіретін сөздерді етістік дейміз. Етістіктерге не істеді, қайтты, не қылды деген сұрақтар қойылады. Ендеше тапсырмалар орындаймыз. Бірінші жаттығу. Өлеңді жатқа жаз. Қаны бірге оқып шығамыз. Төскейден жел еседі, төбемнен бұлт көшеді. Туған жерім мен үшін көк майсасын төседі. Қаны балалар, өлеңді бірнеше рет оқып, жатқа жазып алыңдар. Өлеңнен етістіктерді табыңдар. Яғни, еседі, көшеді, төседі. Сұрақ қояйық. Қайтеді? Еседі, көшеді, және төседі. Етістіктер қай сөзбен байланысып тұр? Таба қойыңдар. Я. Жел еседі, бұлт көшеді, және майсасын төседі. Жарайсыңдар. Келесі тапсырма. Екінші жаттығу. Мәтінді оқып, етістіктерді табыңдар. Бірге оқып шығамыз. Көл баяу толқып жатыр. Көлдің түбі құмақ. Қиыршық тастар да бар. Балалар көлге шомылуға келді. Оңға жүз, иірімге барма, деп айғайлады Жүсіп. Айша оңға жүзді. Онымен қатар Әмина жүзіп барады. Мәтін түсінікті болса, мәтіннен етістіктерді табыңдар. Тексерейік. Яғни, дара етістіктер. Жүз, барма, айғайлады, жүзді болса, күрделі етістіктер толқып жатыр, шомылуға келді, жүзіп барады. Яғни, дара етістіктер балалар бір сөзден жасалса, күрделі етістіктер екі немесе одан да көп сөзден жасалатындығы естеріңде болар. Сабағымыз жалғастырамыз. Ережені еске түсіреміз. Етістік дара және күрделі болып бөлінеді. Дара етістік бір сөзден тұрады, күрделі етістік екі немесе үш сөзден тұрады екен. Келесі тапсырмаға назар аударайық. Үшінші жаттығу. Суреттегі зат атауларын олардың қимылын білдіретін сөздермен сәйкестендіріңдер. Яғни мұнда ұшақ, кеме және жеңіл машина берілген екен. Қалай сәйкестендіріңдер? Тексерейік. Ұшақ ұшады, кеме жүзеді және машина жүреді. Яғни мұнда етістіктер жүзеді, жүреді, ұшады. Қандай етістік? Әрине дара етістік. Төртінші жаттығуға назар аударыңдар. Мәтінді түсініп оқып, әрі қарай жалғастырып көріңдер. Қаны мәтінді бірге оқимыз. Жер бетіне көк қылтияды. Жан жануарлардың арқасы кеңіп, жәндіктерге де жан бітеді.
құрт құмырсқа қыбырлай бастайды. Көктемнің осы сәтіне адамдар да сағынып жететін сияқты. Әйтеуір балалардың жыл құстарын сағына күтетіні анық. Қан балалар, мәтінді арғарай жалғастырып көріңдер. Тексерейік. Олар айналадағы тіршілікті көріп, қуанады. Адамдар көктем мезгілін осылай қарсалады. Енді мәтіннің ішінен етістіктерді таба қойыңдар. Тексерейік. Етістіктер қылтияды, кеңіп, бітеді, қыбырлай бастайды, жететін сияқты, күтетіні анық, көріп қуанады және қарсалады. Яғни мұнда дара етістіктерде күрделі етістіктерде таптыңдар. Мәтіндегі мына сөздердің мағынасын біліп жүрейік. Көк қылтию дегеніміз шөптің жер бетіне жаңадан өсіп шығуы. Арқасы кеңу, жайбарақаттану, рақаттану деген мағынаны білдіреді екен. Келесі жаттығуға назар аударыңдар. Бесінші жаттығу. Сын есімі бар бағандағы сөйлемдерді көшіріп жазыңдар. Бірінші бағанда оның құлағы, құйрығы және жүні бар. Екінші бағанды оқиық. Оның ұзын құлағы, қысқа құйрығы және жылы жүні бар. Жазда жүні сұр, ал қыста ақ болады. Қане, қай бағанда сын есімдер бар екен? Әрине, екінші бағанда. Тағы бір оқып шығайық. Оның ұзын құлағы, қысқа құйрығы және жүні бар. Жазда жүні сұр, ал қыста ақ болады. Ол қаян екен балалар? Әрине, қоян екен. Яғни, мұнда ұзын, қысқа, сұр, ақ сын есімдер екен. Ендеше, сын есім туралы ережені еске түсіріп өтейік. Заттың түрін түсін, сапасын білдіретін сөздерді сын есім деп атайды. Сын есімдерге қандай, қай деген сұрақтар қойылады. Сабағымызды жалғастырамыз. Алтыншы жаттығу. Нұрсұлтан әсем қала тақырыбына әңгіме құраңдар. Балалар, сендер Нұрсұлтан қаласында болған шығарсыңдар. Кәне, есімізге түсіре отыра әңгіме құрап жазыңдар. Кәне, тексерейік балалар. Нұрсұлтан Қазақстанның бас қаласы. Қала әсем Есілдің жағасында орналасқан. Нұрсұлтанда Қазақстан орталық концерт залы, Ақорда Бәйтерек монументі бар. Қалада жаңадан салынған ерекше ғимараттар көп. Көшелері кең, таза, әдемі. Нұрсұлтан қаласы күннен күнге көркейіп келе жатыр. Мәтінде қандай сын есімдерді қолдандыңдар? Я, кең, таза, әдемі сын есімді қолдандыңдар. Келесі тапсырмаға көшейік. Жетінші жаттығу. Тақырыбы бойынша мәтін мазмұнын болжаңдар. Мәтінді түсініп оқыңдар. Мәтіннің тақырыбы әділдің арманы. Яғни мәтініне туралы болмақ? Әрине, әділдің арманы туралы болмақ. Ендеше мәтінді бірге оқиымыз. Әділ терең ой құшағында отыр. Оның бар арманы өскенде ұшқыш болу. Бірде қос болып ұшып кеткісі келеді. Енді бірде шіркін, мен де темір құстың моторын өзіме бағындырсам деп ойлайды. Ол үшін дейді апайы, сабақты жақсы оқу керек, және спортпен шынығу міндетті шарт. Әділге бәрінен де қиын тигені сабақ оқу. Сабағын оқиын десе, қызықты ойынды кім ойнамақ? Балалар, мәтін не туралы екен? Я, әділдің арманы туралы екен. Сендер де ұшқыш болуды армандайтын шығарсыңдар. Ендеше, мәтіндегі сын есімдерді табыңдар. Я, мәтіндегі сын есімдер терең,
жақсы және қызықты. Жарайсындар, балалар, бүгін сендер көп деген тапсырма орындадыңдар. Ендеше сабағымызды қорытындылайық. Бүгінгі сабақта сендер тақырып бойынша әңгіме құрадыңдар. Сөйлемдегі сөздерді дұрыс байланыстырып, етістік пен сын есімді таптыңдар. Сабақ аяқталды, сау болыңдар! Здравствуйте, дорогие ребята! Добро пожаловать на урок русского языка. Тема нашего урока – «Где чей дом?». Сегодня на уроке вы будете читать текст. Сформулируйте вопросы по картинкам. Ответите на вопросы. Узнаете, что такое среда обитания. Сделайте вывод. Повторите правописание «Жи-ши», «Ча-ща», «Чу-щу». Готовы, ребята? Давайте начнем. Посмотрите внимательно на экран. Прочитайте. От кого телеграмма? О чем просьба? Мы забыли, кто мы есть, что нам пить и что нам есть. Выручайте, приходите и нам срочно помогите. Давайте узнаем, от кого же пришла телеграмма. Посмотрите внимательно на экран. Выявите несоответствие. Кто-то перепутал места обитания животных и птиц. Помогите их вернуть на место. Посмотрите, ребята, это лес. В лесу поселили барана, корову, петушка, лошадь. Это дом. В доме поселили белку, синицу, ежика, зайку. Это ферма. На ферме поселили лису, волка, медведя. Ребята, поможем им? Конечно. Итак, скажите, кто должен жить в лесу? Что помогает им там выжить? Опирайтесь на схему. Цвет, когти, зубы, хвост, уши. Итак, правильно, в лесу должны жить дикие животные. Лиса, волк, заяц, медведь. Что помогает им там выжить? Правильно, им помогает выжить в лесу цвет шерсти, огромные когти, острые зубы, пушистые хвосты, отличный слух и зрение. Например, заяц зимой белый, как снег. То есть он может спрятаться в снегу. Здорово, молодцы. Сформулируйте вопросы по картинкам. Будьте внимательны. Итак, кто должен жить на ферме около дома? Давайте ответим на этот вопрос. Правильно, на ферме около дома должны жить домашние животные. Молодцы. Следующий вопрос. Как они помогают людям? Правильно. Корова дает молоко, лошадь перевозит грузы, собака охраняет дом. Молодцы. Послушайте. Здесь рядом живут крокодил и зайчата, пингвины, олени и даже слонята. Как называется дом всех зверей? Попробуй ответить мне поскорей. Что это за дом, ребята?
Правильно, это зоопарк. Кто живет в зоопарке? Для чего нужны зоопарки? Верно, в зоопарке живут дикие животные. Здесь можно увидеть редких животных, которых осталось очень мало, и ученые помогают им выжить. Молодцы! В чаще он лесной живет, сладкоежкою слывет. Летом ест малину, мед, лапу зиму всю сосет, может громко зареветь, а зовут его как ребята. Правильно, медведь. Итак, ребята, медведь где живет? Верно, в чаще леса. Это его среда обитания. А что такое среда обитания? Среда обитания – тершелек ортасе. У всех животных есть своя среда обитания. Каждое животное живет в своей среде обитания. Так устроена природа. Молодцы! Ребята, посмотрите внимательно на экран. Определите, кто плавает, ползает, бегает, прыгает, скачет. Запишите в тетрадь по образцу. Например, собака бегает. Будьте внимательны. Итак, что у вас получилось? Обезьяна прыгает, лошадь скачет, гусеница ползает, утка плавает. Молодцы! Что помогает им приспособиться к среде обитания? Правильно, окружающая среда, потому что это их среда обитания. Молодцы! Посмотрите внимательно на экран. Угадай, кто это? Прочитайте текст, выберите правильно слог, объясните правила. Будьте внимательны. Проверьте себя. Это рыжее, чудное, пушистое животное, оно живет в чаще леса. Его пища – мыши. Правильно, это лиса. Правило. Жиши – пиши с буквой И. Пушистое животное живет мыши. Чаще – пиши с буквой А. Чаще – пища. Молодцы! Чущу пиши с буквой У. Чудное. Здорово! Вы отлично справились с заданием. Посмотрите внимательно на экран. Послушайте задание. Запишите качество, присущее каждому животному. Лиса, заяц, волк, белка, медведь. Воспользуйся подсказкой. Трусливый. Хитрый, сильный, злой, проворный. Проверьте себя. Лиса какая? Хитрая. Белка какая? Проворная. Медведь какой? Сильный. Волк какой? Злой. Заяц какой? Трусливый. Молодцы! Сегодня на уроке, ребята, вы отлично поработали. Вы читали текст, сформулировали вопросы по картинкам, отвечали на вопросы, узнали, что такое среда обитания, сделали вывод, повторили правописание «жиши», «чаща», «чу», «щу». Вы большие молодцы! А наш урок подошел к концу. Я прощаюсь с вами. До скорой встречи! Үшінші сынып оқушылары Балапан арнасы арқылы дүйсенбі жұма аралығында кестеде көрсетілген уақытқа сәйкес телесабақ оқиды.
балалар күнделікті сабақ кестесіне сай қазақ тілі, математика, жаратылыстану, дүниетану, әдебиетті оқу, цифрлық сауаттылық, ағылшын тілі және орыс тілі пәндері бойынша білім алады. Сәлеметсіңдер ме балалар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – ақиқат немесе жалған пікірлер құру. Бүгінгі сабақта ақиқат немесе жалған пікірлерді құруды үйренесіңдер. Олай болса, алғашқы тапсырмаға назар аударыңдар. Сөйлемдердің қайсысы пікір болып табылады? А нұсқасы – қандай шуақты күн? Ә нұсқасы – сіз табиғат аясында демалуды ұнатасыз ба? Б нұсқасы 102 мен 4 сандарының көбейтіндісі 408-ге тең. Және В нұсқасы Нұрсұлтан қаласы маған ұнайды. Балалар, бұл сөйлемдердің қайсысы пікір болып табылады? Бұл сөйлемдердің В нұсқасы пікір болып табылады. Себебі бұл жерде адамның жеке көз қарасы өзіндік ойы көрсетілген. Сабағымызды әрі қарай жалғастырамыз. Пікірлердің ақиқат немесе жалған екенін анықтаңдар. Алғашқы пікір – табиғат аясында демалғаннан кейін қоқыстарды шашып кетуге болады. Балалар, қоқыстарды шашып кетуге бола ма? Әрине жоқ. Сондықтан бұл жалған пікір. Келесі пікір – табиғат аясында демалғанда спорттық ойындар ұйымдастыруға болмайды. Балалар, табиғат аясында спорттық ойындар ойнауға болады ма? Әрине болады. Демек, бұл жалған пікір. Келесі пікір – табиғат аясында демалғанда суға түсуге болмайды. Балалар, бұл ақиқат пікір ме? Әрине жоқ. Бұл жалған пікір. Соңғы пікір табиғат аясында демалғанда домбырамен ән салуға болады. Бұл ақиқат пікір ме? Иә, бұл ақиқат пікір. Келесі пікірлерге назар аударыңдар. Табиғат аясында демалғанда атпен серуендеуге болады. Балалар, бұл қандай пікір? Дұрыс айтасыңдар. Бұл ақиқат пікір. Табиғат аясында демалғанда қайықпен серуендеуге болмайды. Балалар, бұл жалған пікір ме? Иә, бұл жалған пікір. Келесі пікірлерге назар аударыңдар. Табиғат аясында демалғаннан кейін жаққан отты сөндірудің қажеті жоқ. Балалар, бұл қандай пікір? Дұрыс айтасыңдар, бұл жалған пікір. Келесі пікір. Табиғат аясында демалғанда суретке түсуге болмайды. Балалар, бұл ақиқат пікір ме? Әрине жоқ. Келесі пікір, табиғат аясында демалғанда балық аулауға болады. Бұл қандай пікір? Бұл ақиқат пікір. Балалар, сендер де бұл тапсырмаларды дұрыс орындадыңдар деп ойлаймын. Сабағымызды әрі қарай жалғастырамыз. Суретке қараңдар, пікірлердің ақиқат немесе жалған екенін анықтаңдар. Алғашқы пікір – суретте отбасының ас үйде тамақтануы бейнеленген. Балалар, бұл қандай пікір? Әрине жалған пікір. Келесі пікір – табиғат аясындағы отбасылық демалыс бейнеленген. Балалар, бұл жалған пікір ме? Әрине жоқ, бұл ақиқат пікір. Келесі пікір – суретте табиғат аясындағы демалыс бейнеленген. Бұл қандай пікір? Бұл ақиқат пікір. Соңғы пікір – суретте қыс мезгіліндегі отбасылық демалыс бейнеленген. Суретте жаз мезгілі бейнеленген, сондықтан бұл жалған пікір. Жарайсыңдар балалар, сабағымызды әрі қарай жалғастырамыз. Табиғат аясында демалушыларға арнап спорттық ойындар ұйымдастырылды.
36 адам волейбол ойнауға, одан 3 есе артық адам футбол ойнауға қатысты. Волейбол мен футбол ойнауға қанша адам қатысса, сонша адам эстафеталық ойындарға қатысты. Спорттық ойындарға барлығы неше адам қатысты? Алдымен есептің шартын жазайық. Волейболға 36 адам қатысқан. Футболға белгісіз, волейболға қарағанда 3 есе артық адам қатысты. Волейбол мен футболға қанша адам болса, эстафеталық ойынға сонша адам қатысты. Барлығы қанша адам? Алдымен футболға қатысқан адамдар санын анықтайық. Ол үшін 36 мен 3-тің көбейтеміз. 36 мен 3-тің көбейтіндісі 108-ге тең. Демек, футболға 108 адам қатысты. Келесі кезекте эстафеталық ойынға қатысқан адамдар санын анықтайық. Ол үшін волейбол мен футболға қатысқан адамдар санын қосамыз. Яғни 36-ға 108-ті қосамыз. Қосындының мәні 144-ке тең. Енді барлық адамдар санын анықтайық. Ол үшін 36 мен 108-дің қосындысына 144-ті қосамыз. Қосындының мәні 288-ге тең. Демек, спорттық ойындарға барлығы 288 адам қатысты. Жарайсыңдар, балалар. Келесі есепке көшейік. Келесі есепте табиғат аясындағы демалыс орталығында 250 адам демалып жүр. Олардың 86-сы тауға өрмеледі. Одан 2 есе кем адам атпен серуендеді. Ал қалғаны тауға жаяу шықты. Неше адам тауға жаяу шықты? Алдымен есептің шартын жазайық. Барлығы 250 адам. Тауға өрмеледі 86 адам. Атпен серуендеді белгісіз. Тауға өрмелеген адамдар санынан 2 есе кем. Тауға жаяу шыққан адамдар саны белгісіз. Алдымен атпен серуендеген адамдар санын анықтайық. Ол үшін қандай амалды қолданамыз? Дұрыс айтасыңдар. Ол үшін 86-ны 2-ге бөлеміз. 86 мен 2-нің бөліндісі 43-ке тең. Демек, 43 адам атпен серуендеді. Енді тауға жаяу шыққан адамдар санын анықтайық. Ол үшін 250-ден 86 мен 43-тің қосындысын азайтамыз. 86 мен 43-тің қосындысы 129-ға тең. Ал 250-ден 129 азайтсақ, айырманың мәні 121-ге тең болады. Демек, бұл есептің жауабы 121 адам тауға жаяу шықты. Балалар, сендер де бұл тапсырмаларды дұрыс орындадыңдар деп ойлаймын. 4 пен 6-ның көбейтіндісінің x-ке көбейтіндісі 148 пен 52-нің айырмасына тең. Балалар, бұл күрделі теңдеу. Оны жай теңдеуге айналдырайық. Ол үшін 4 пен 6-ның көбейтіндісін табамыз. Көбейтіндінің мәні 24-ке тең. Келесі кезекте 148 пен 52-нің айырмасын табу керек. Балалар, 148 пен 52-нің айырмасы нешеге тең? Дұрыс айтасыңдар, айырманың мәні 96-ға тең. Балалар, қандай санға 24-ті көбейткенде көбейтіндінің мәні 96-ға тең болады? Бұл сұраққа жауап беру үшін 96-ны 24-ке бөлу қажет. 96 мен 24-тің бөліндісі 4-ке тең. Енді теңдеуіміздің дұрыстығын тексерейік. Ол үшін 4 пен 6-ның көбейтіндісіне 4-ті көбейтіп, 148 пен 52-нің айырмасына теңестіреміз. 96 тең 96-ға. Демек, теңдеуді дұрыс шығардық. Жарайсыңдар. Сонымен бүгінгі сабақта ақиқат немесе жалған пікірлер құруды үйрендіңдер. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар!
Сәлеметсіңдер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы «Бұлақ көрсең көзін аш». Бүгінгі сабақта мәтінді бөлімдерге бөліп, әр бөлімге ат қоясыңдар. Мәтіннің негізгі ойын анықтайсыңдар. Балалар, сабағымыздың басында Бұқар жыраудың мына бір өлеңін бірге оқиық. Көш бастау қиын емес, қонатын жерде су бар. Қол бастау қиын емес, шабатын жерде жау бар. Шаршы топта сөз бастау қиын, шешімін таппас дау бар деген екен. Ал енді балалар, осы өлеңдегі бастау сөзі қандай мағына береді деп ойлайсыңдар. Бастау – бұлақтың, өзеннің басталатын жері, көзі. Бастау сөзі – сөз бастау, іс бастау, көш бастау секілді тіркестерді құрап, әр нәрсенің бастамасы деген мағынаны береді. Ендігі кезекте Жолдасбай Тұрлыбаевтың «Райымбек бастауы» мәтінін бірге оқиық. Мәтінді бөлімдерге бөліп, әр бөлімге ат қоямыз. Райымбек сарбаздары алғашқы күнақ сусыздықтан тарыға бастады. Бүгін екінші күн. «Шыдауға тура келеді», деді Райымбек жігіттеріне. «Таң атып, жерге жарық түскенде тағы да су іздейміз. Тек бір адым шегінбейміз. Егер жер бетінде су жоқ болса, жер астынан шығарамыз». Міне балалар, бұл бірінші бөлімді қалай атауға болады? Бұл бөлімді сусыздықтан тарығу деп атасақ болады. Мәтінді ары қарай жалғастырып оқиық. Райымбек қатты ойланып отырды да, орнынан атып тұрды. Қолына сүңгі алып, атқа да мінбей, көп ойнақты жаяу жетектеп жүріп кетті. Атты жүре шалдырып, сайды өрлеп аяңдап келеді. Жерден көз алмайды. Бір ойпаңдау жерге қарап кідіріп қалды. Сол араға келгенде көк ойнақ та жерден көк тістеп тұрып оқыранып жіберді. Сол жерден бас көтермей көкті ескеп-ескеп қояды. Балалар, бұл бөлімді қалай атауға болады? Қане ойланып көрейік. Тамаша балалар, бұл бөлімді көк ойнақтың оқырануы деп атасақ әбден болады. Мәтінді ары қарай жалғастырайық. Райымбектің күтіп келе жатқаны да сол еді. Ат қадалған жердің шөбі басқа шөпте емес, бояуы қанық, қою жасыл, тым балдыр. Бойында судан тартқан нәрі бары ап-айқын көрінеді. Райымбек дәл аяғының астына бойлата сүңгі сұқты да қайта тартып алды. Жерге құлаш бойы енген сүңгінің ұшына лайлы топырақ жығылып шыққанда қуанып кетті. Содан әрі қарай үш құрлы найзаны сол алғаш сұққан орнына қайталап-қайталап бірнеше рет шаншыды. Түйгіштей сұққылап қайта тартып алғанда сүңгі соңынан атқылап су шықты. Қуанғаннан «су, су» деп дауыстап жіберді. Міне балалар, бұл бөлімнің мағынасына қарай бөлімге қандай ат қоюға болады? Ойланып көрейік. Дұрыс айтасыңдар балалар, бұл бөлімді Райымбектің қуанышы деп атасақ болады. Балалар, мәтінді ары қарай жалғастырып оқиық. Райымбек пен көк ойнақтың арқасында шөл далада адам да ат та суға қанды. Алыс сапардан шаршап, шөлдеп келе жатқан жолаушы болса, өзінің де, көлігінің де сусының қандыратын мөлдір сулы бастауды сол күннен бастап Райымбек бастау деп атады. Балалар, бұл бөлімге қандай ат қоюға болады? Ойланып көріңдерші. Дұрыс айтасындар балалар, бұл бөлімді Райымбек тапқан бастау деп атасақ әбден болады. Ал енді балалар, сабағымызды ары қарай жалғастырайық. Қазір мәтін мазмұнына сәйкес, мен сендерге сұрақ қояйын, сол сұрақтарға ойланып жауап беріп көріңдер. Балалар, Райымбек батыр су көзі бар екен неден аңғарды? Қане ойланып көріңдер. Дұрыс айтасындар, ат қадалған жердің шөбі басқа шөпте емес, бояуы қанық, қою жасыл, тым балдыр. Бойында судан тартқан нәрі бары ап-айқын көрінеді. Райымбек батыр су көзі бар екен содан аңғарды. Келесі сұраққа назар аударайық. Балалар, әңгіме неліктен Райымбек бастауы деп аталады? Басқаша қалай атауға болады? Ойланып көріңдерші. Райымбек батыр бұлақ көзін ашқандықтан мәтін Райымбек бастауы деп аталады. Бұл әңгімені бұлақтың көзін ашқан Райымбек деп те атауға болады. Балалар,
Енді мәтіннің кейіпкеріне тоқталайық. Райымбек Батыр кім? Райымбек Батыр ұлы жүз албан ішіндегі Алжан руынан шыққан қазақтың батыры. Қолбасшы, Райымбек Батыр туралы аңыз әңгімелер, жырлар ел ішінде көп тараған. Райымбек Батырдың мазары Алматы қаласында орналасқан. Батыр атында көше де бар. Жетісу көне мәдениеттің ордасы. Бұл өлке біздің заманымыздан бұрын 7-4 ғасырларда сақтарға мекен болған. Бұл өлкеде түрік, түркеш, қарлық қағанаттарының ізі қалған. Бұл өлке қазақ тарихындағы ұлы оқиғалардың куәсі. Жетісу жерінде Райымбек Батыр жоңғарларды күйрете жеңген ойран төбе бар. Ол Торайғыр мен Сөгеті Бұғыты тауларының ортасындағы жазықта жатыр. Ойран төбе тарихына тоқталсақ, мұнда сонау бір заманда Райымбек Батыр бастаған қол жоңғарларға қарсы соғысып жеңіске жеткен деседі. Зерттеушілер оқиғаны жоңғар хандығының қонтайшысы Қалдан Сереннің өмірден озып, бір кездердегі алып күшке ие мемлекет ішкі алауыздықтың әсерінен әлсірей бастаған шағымен байланыстырады. Жалпы осы оқиға туралы соғыс тәсілдерінің қалай жүргені жайында бірнеше дерек бар. Солардың бірі ел аузында қалған аңыз. Ол бойынша Ойран төбеде бағзы заманда қалмақ пен қазақ әскері шайқасқан. Күші тең екі әскер бірін-бірі ала алмағандықтан шайқас бір айға созылыпты. Ай бойы ойран топыр ұрыс, адам қаны судай аққан сұмдық сұрапыл соғыс болған төбе, шайқас тоқтаған күннен бастап Ойран төбе аталған. Қазіргі күнге дейін ел арасында аңызға айналған тағы бір оқиға, осы ұрыста қол бастаған Райымбек Батырдың тау арасынан су көзін тауып, әскерін шөлден аман алып қалуы. Тіпті Торайғыр тауының шығысында, аласа асуына жақын тұста Райымбек бастауы деп аталатын бұлақ әлі ағып тұр. Ал балалар, келесі тапсырмаға назар аударыңдар. Ендігі тапсырма мәтіннің негізгі ойын анықтаңдар. Ал ойланып көріңдер. Дұрыс айтасыңдар балалар. Бұл мәтіннің негізгі ойы бұлақ көрсең көзін аш. Ендігі тапсырма балалар. Сурет пен мәтінге сүйеніп, Райымбек Батырды сипаттаңдар. Оның іс-әрекетіне баға беріңдер. Суретке балалар мұқият қараңдар. Райымбек Батыр тапқыр, ақылды, жанашыр көшбасшы. Ол сарбаздары мен аттары сусыз қалмасын деген оймен су іздеуге кіріседі. Жер астынан бұлақ көзін тауып, барлығының шөлін қандырады. Ал енді келесі тапсырмада сөйлемдердің жалғасын тауып көріңдер. Мақал-мәтелдер тәрбие бастауы, дұрыс айтасыңдар. Рухани тәрбие адамгершілік бастауы, тамаша. Судың бастауы қайнар. Мемлекет бастауы халық. Ал күннің бастауы таңғы жиын. Міне балалар, барлық нәрсенің бастауы болады екен. Сендер де әр қашан жақсылықтың бастауын іздеуге тырысып жүріңдер. Ал енді балалар, сабағымызды қорытындылайық. Бүгінгі сабақта мәтінді бөлімдерге бөліп, әр бөлімге ат қойдыңдар. Және мәтіннің негізгі ойын анықтадыңдар. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар балалар. Здравствуйте, дорогие ребята! Добро пожаловать на очередной урок русского языка. Тема нашего урока – «Береги воду». Сегодня на уроке вы определите причинно-следственную связь в прослушанном тексте, напишите предложение по данной теме, будете использовать слова, обозначающие количество предметов. Сегодня мы продолжаем говорить о воде. Я предлагаю вам посмотреть видеоролик.
Казалось бы, воды на Земле сколько угодно. Океаны и моря покрывают большую часть планеты, но вода в них соленая. А пресной воды на Земле не так уж много. Человеку для разных нужд необходимо 20-50 литров в день. А для производства продуктов питания гораздо больше. Пресной воды намного меньше. И 30% населения Земли ее не хватает. Ограниченные запасы пресной воды еще больше сокращаются из-за ее загрязнения. В водоемы сливаются сточные воды, то есть грязные воды с заводов и фабрик, а также вода, использованная в быту людьми. Ученые подсчитали, что каждый год во всем мире в водоемы попадает столько вредных веществ, что ими можно было бы заполнить 10 тысяч товарных поездов. От загрязнения воды страдает все живое. В реках, озерах, морях погибают растения и животные. Умирают растения на болотах, на берегах рек. Загрязненная вода вредна для здоровья человека. Не расходуйте воду напрасно. Знаете ли вы, сколько воды пропадет зря, если из плохо закрытого крана в течение суток будет течь тонкая струйка всего лишь со спичку? Пропадет зря 500 литров воды. Много это или мало? Очень много. Представьте себе сразу 500 литровых банок, наполненных водой. Они, наверное, даже не поместятся в комнате. Когда вода понапрасну течет из крана, его надо закрыть. Но бывает, что мы зря расходуем много воды, даже не замечая этого. Например, вы моете руки, умываетесь под сильной струей, прикройте немного кран. Это не помешает умыться, а воды утечет меньше. Вам захотелось охладить напиток. Вы держите бутылку под холодной струей. Лучше поставить бутылку в холодильник, а воду беречь. Вывод. Людям требуется очень много воды. Загрязнение водоемов опасно для всего живого. Чтобы уберечь водоемы от загрязнения, сточные, то есть грязные воды, пропускают через очистные сооружения. Каждый человек должен беречь воду. А сейчас я предлагаю вам ответить на вопросы по тексту, который вы только что прослушали. И первый вопрос. Сколько литров воды в день необходимо человеку? Выберите один правильный вариант ответа. Правильный ответ – от 20 до 50 литров. Следующий вопрос. Почему загрязняются водоемы? А вот здесь, ребята, несколько правильных вариантов ответа. Во-первых, конечно же, потому что сливаются сточные воды с заводов и фабрик. А во-вторых, люди выбрасывают мусор, чаще всего воду. Следующее задание. Закончите предложение. Загрязнение водоемов опасно для всего. Выберите один вариант ответа. Конечно же, для всего живого. Для птиц, животных, растений, людей и насекомых. А сейчас посмотрите внимательно на экран, ребята. Мне пришло письмо на электронную почту. Давайте его прочтем. Дорогие третьеклассники, жители планеты Земля, я обращаюсь к вам за помощью. Я уменьшаюсь, задыхаюсь, загрязняюсь мусором и отравляюсь другими ядами от отходов. Помогите мне решить эту проблему. А знаете, кто мне его прислал? Мировой океан.
Мировой океан, ребята, это все водоемы на нашей планете. Что мы будем делать? Что нам предпринять в данной ситуации? Конечно же, мы с вами постараемся помочь и найти решение этих проблем. А вот и первое задание. Подумайте, в квартире у Армана неисправен кран, из которого за один час вытекает один стакан воды. Сколько чистой воды вытечет за сутки? Посчитайте. Ответ – 24 стакана. Совпали наши ответы? Я думаю, да. Молодцы. Тогда следующая задачка. Данагуль чистит зубы 3 минуты при открытом кране. За одну минуту из крана вытекает 1 литр воды. Сколько потратила воды Данагуль? Ответ – 3 литра. Молодцы! Я думаю, вы все правильно решили эти задачи, ребята. Но, ребята, задания на этом не заканчиваются. Прочтите внимательно еще раз эти задачи и выпишите из них словосочетания имена числительные плюс имена существительные. Причем в этих словосочетаниях вам нужно заменить цифры словами. Проверьте себя. За один час, один стакан, один литр, 3 минуты, за одну минуту 24 стакана, 3 литра. Сегодня мы с вами пытаемся решить проблемы Мирового океана по его загрязнению и уменьшению количества питьевой воды. Тогда, ребята, посмотрите на следующее задание. Что мы можем сделать в подобных ситуациях, когда не работает кран или плохо работает, и когда тратится такое большое количество воды? Выберите правильные варианты ответа. Как вы думаете? Проверьте себя. Конечно же, в подобных ситуациях нужно обязательно починить кран или купить новый. А также закрывать кран, когда моешься или чистишь зубы. Хорошо, мы нашли решение для одной из проблем. А теперь выполняем задание дальше. Посмотрите, ребята, внимательно на картинки. Составьте по ним предложение. Проверьте себя. У меня получились вот такие предложения. Заводы загрязняют реки. Заводы и фабрики сливают грязную воду в реки. Из-за грязной воды в реках погибает рыба. Похоже наше предложение? Я думаю, да. Тогда следующий вопрос. Как можно решить данную проблему, ребята? Для того, чтобы решить эту проблему, нужно строить очистные сооружения, то есть очищать грязную воду. Я думаю, многие из вас догадались, а если нет, то теперь вы знаете решение данной проблемы. Какой вывод мы можем сделать по нашему уроку, ребята? Беречь воду – это значит беречь жизнь, здоровье, красоту. Поэтому каждый из нас должен задуматься о тех проблемах, о которых рассказал нам Мировой океан. Берегите воду, ребята. Сегодня на уроке вы определяли причинно-следственную связь в прослушанном тексте, писали предложения по данной теме, использовали слова, обозначающие количество предметов. А на сегодня наш урок подошел к концу. До новых встреч! Төртінші сынып оқушылары Балапан арнасы арқылы дүйсенбі жұма аралығында кестеде көрсетілген уақытқа сәйкес телесабақ оқиды.
балалар күнделікті сабақ кестесіне сай қазақ тілі, математика, жаратылыстану, дүниетану, әдебиеттік оқу, цифрлық сауаттылық, ағылшын тілі және орыс тілі пәндері бойынша білім алады. Сәлеметсіңдер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – қорытындылау. Бүгінгі сабақта алған білімдеріңді қорытындылайсыңдар. Екінші тапсырма – салыстырыңдар. Бөлшек сандарды салыстыру үшін ең алдымен өрнектердің мәндерін есептей баламыз. Содан кейін екі бөлшекті салыстырамыз. 9-дан 5 пен 9-дан 2-нің қосындысын анықтаймыз. Бөлімдері бірдей болғандықтан бөлімін бөлшек сызығының астына өзгертпей жазамыз, алымының мәндерін қосамыз. 5 пен 2-нің қосындысы 7-ге тең. Жауабы 9-дан 7. Келесі өрнекте есептейік. 9-дан 1 мен 9-дан 4-ті қосамыз. Бөлімі бірдей болғандықтан бөлімін өзгертсіз жазамыз, ал алымдарын қосамыз. 1 мен 4-тің қосындысы 5-ге тең. Енді екі бөлшекті салыстырамыз. 9-дан 7, 9-дан 5-тен артық. Келесі бөлшекті салыстыру үшін мәнін есептейік. 20-дан 7 мен 20-дан 4-ті қосамыз. Бөлімін өзгерсіз жазамыз. 7 мен 4-тің қосындысы 11-ге тең. Жауабы 20-дан 11. Келесі өрнектің мәнін есептейміз. Бөлімін өзгертпей жазамыз, алымдарын қосамыз. 1 мен 2-нің қосындысы 3-ге тең. Жауабы 20-дан 3. Салыстырамыз. 20-дан 11, 20-дан 3-тен артық. Келесі бөлшекті салыстырайық. 8-ден 2-ден, 8-ден 1-ді азайтамыз. Бөлімдері 1-дей. 8-ді бөліміне жазамыз. 2 мен 1-дің айырмасын анықтап аламыз. Жауабы 8-ден 1. 8-ден 5 пен 8-ден 2-нің айырмасын анықтаймыз. Жауабы 8-ден 3. Енді салыстырамыз. 8-ден 1, 8-ден 3-тен кем. Келесі бөлшекті салыстырайық. 30-дан 8 пен 30-дан 3-тің қосындысын есептеп аламыз. Бөлімін өзгерсіз жазамыз. 8 пен 3-тің қосындысын есептейміз. 30-дан 11-ге тең. 30-дан 8 пен 30-дан 2-ні қосамыз. Бөлімдері 1-дей 30 болғандықтан бөліміне 30-дың өзін жазамыз, алымдарын қосамыз. 2 мен 8-дің қосындысы 10-ға тең. Енді екі бөлшек санды салыстырамыз. 30-дан 11, 30-дан 10-нан артық. Үшінші тапсырма. Есеп бойынша өрнек құрыңдар және шығарыңдар. Тәжірибелі велосипедші Алматыдан 100 километр қашықтықтағы Асы Түрген шатқалында орналасқан расытқанаға 4 сағатта жетті. Ол қайтар жолда жылдамдығын сағатына 5 километрге азайтты. Ол қайтар жолға неше сағат уақыт жұмсады. Есепте екі нысанның арақашықтығының 100 километр екені белгілі. Велосипедші бару үшін осы 100 километрді 4 сағатта жүріп өткен. Ендеше 100 километрді 4 сағатта жүріп өтетін болса, қандай жылдамдықпен қозғалғанын анықтау үшін бөлу амалын таңдаймыз. Бөліндінің мәні 25-ке тең, яғни велосипедші бару үшін сағатына 25 километр жылдамдықпен қозғалған. Қайтар жолда осы 100 километр арақашықтықты жүру үшін қозғалы жылдамдығын сағатына 5 километрге азайтты. Яғни сағатына 25 километрді сағатына 5 километрге азайтсақ, жауабы сағатына 20 километр болады. Ендеше велосипедші қайтар жолда сағатына 20 километр болатын жылдамдықпен қозғалған. 100 километр жолды сағатына 20 километр жылдамдықпен қозғалған болса, қанша сағатта жүріп өткен? Оны анықтау үшін бөлу амалын таңдаймыз. 100 бен 20-ның бөліндісі 5-ке тең. Жауабы ол қайтар жолға 5 сағат уақыт жұмсаған. Төртінші тапсырма. Сол жағындағы өрнекті ықшамдап, теңдеулерді шешіңдер. Сол жақта 3x пен 83x өрнектерін ықшамдаймыз.
Себебі айнымалысы бірдей, сондықтан да 3083-ті қосаламыз. 3083-тің қосындысы 86x-ге тең. 86x бұл белгісіз қосылғыш, ал 100 белгілі қосылғыш. Белгісіз қосылғышты анықтау үшін қосындының мәнінен белгілі қосылғышты азайтамыз. Айырманың мәні 860-ға тең болды. 86x дегеніміз бұл 86 саны мен x айнымалының көбейтіндісі. Демек, 86 бұл бірінші көбейткіш болса, x айнымалы белгісіз көбейткіш. Белгісіз көбейткішті анықтау үшін көбейтіндінің мәнін белгілі көбейткішке бөлеміз. Бөліндінің мәні 10-ға тең, бұл теңдеудің түбірі. X-тің мәнін орнына қойып, теңдеудің дұрыстығын тексереміз. 960 пен 960 сандары тең. Қос теңсіздікті жеке екі теңсіздікке ауыстырыңдар. А белгісізі 12-ден артық, 15-тен кем. Екі теңсіздік түрінде жазамыз. Бірінші теңсіздік А белгісізі 12-ден артық, екінші теңсіздік А белгісізі 15-тен кем. Келесі, Б белгісізі 25-тен артық, 78-ден кем. Екі теңсіздік түрінде жазып аламыз. С белгісізі 28-ден артық, 75-тен кем. Жеке екі теңсіздік түрінде жазып аламыз. Д белгісізі 14-тен артық, 29-дан кем. Қос теңсіздікті жеке екі теңсіздік түрінде жазамыз. Ем белгісізі 150-ден артық, 180-нен кем. Қос теңсіздікті жеке екі теңсіздік түрінде жазып аламыз. Y белгісізі 1-ден артық, және Y белгісізі 5-тен кем. Жеке екі теңсіздікті қос теңсіздік түрінде жазып аламыз. Y белгісізі 1-ден артық, 5-тен кем. Сан сәулесін сызып, сан сәулесінің бойынан 1-ден артық болатын сандар бір санынан кейін оң жақта орналасатын болғандықтан көлбеу сызықпен белгілеп аламыз. Y белгісізі 5-тен кем болғандықтан сан сәулесінің бойынан 5-тің алдындағы сандарды, яғни сол жақтағы сандарды көлбеу сызықпен белгілеп аламыз. Енді осы екі жиынға да ортақ сандарды белгілейміз. Олар 2, 3, 4 сандары. Бұл сандар қос теңсіздіктің, яғни Y белгісізі 1-ден артық, 5-тен кем теңсіздігінің шешімдер жиыны болып табылады. Өрнектерді ықшамдаңдар. Өрнектерді ықшамдау үшін айнымалысына назар аударамыз. Берілген өрнектің айнымалысы 1-дей. Айнымалы ол D. Ендеше бұл сандарды қосып азайта аламыз. Бірге 2-ні қосамыз. Т-ның алдында бір саны бар деп есептейміз. Қосындының мән 3-ке тең. Осы санға 5-ті және 1 сандарын қосамыз. Қосындының мәні 9-дыға тең болды. Келесі өрнекте айнымалы Б. Айнымалы 1-дей болғандықтан осы сандарды қосып азайта аламыз. 10-ға 1-ді қосамыз. 11. 11 санынан 8-ді азайтамыз. Жауабы 3-б-ға тең. Келесі өрнекті ықшамдау үшін айнымалысына қараймыз. Айнымалы 1-дей С. 4-5 сандарын қосындысынан 7-ні азайтамыз. Айырманың мәні 2-ға тең. Келесі өрнекті ықшамдау үшін айнымалысына қараймыз. Айнымалысы 1-дей Б. Ендеше бұл сандарды қосамыз. 1 мен 6-ның қосындысына 9-ді қосамыз. Қосындының мәні 16 Б-ға тең болды. Келесі өрнектегі айнымалы А әрпі. 2-13 сандарының қосындысынан 7 сан айырмасын табамыз. Айырманың мәні 8А-ға тең болды. Келесі өрнекте айнымалы Пи әрпі. Осы сандарды қосамыз. 4-8-7 сандарын қосындысын табамыз. Қосындының мәні 19 пи-ға тең болды. Бүгінгі сабағымызды қорытындылаймыз. Бөлімдері 1-дей бөлшек сандарды салыстырдыңдар. Есеп бойынша өрнек құрдыңдар, және оны ықшамдап теңдеу шештіңдер. Сан сәулесінде
қос теңсіздіктің шешімдер жиынын белгіледіңдер. Бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар. Сәлеметсіңдер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – бейбіт өмір тамаша. Бүгінгі сабақта өлеңнің жаңа кейіпкері ретінде 4 жолды өлең жазасыңдар. Балалар, сендер бақытты заманда өмір сүріп жатырсыңдар. Сендерге барлық мүмкіндік жасалған. Сендер тегін білім алудасыңдар. Өздерің қалаған мамандық иесі болуға жол ашылған. Балалар, сендер бейне материалдан Әли мен Аяның «Біз бақытты баламыз» әнін тыңдадыңдар. Ал енді балалар, сендер бірің дәрігер болуды армандайсыңдар, бірің ұстаз болуды қалайсыңдар. Ал енді сендердің араларыңда ғарышкер болғысы келетін балалар қаншама. Олай болса, осы ғарыш әлемі жайлы бүгін біз өлеңмен таныс боламыз. Қазір мен сендерге өлеңді оқып берейін, сендер менімен бірге оқып отырыңдар. Жұлдыз тойы. Юрий ашып ғарышты, аймен адам танысты, мен ұшамын бет қалып, есек қырған Марсты. Шолпан, Уран, Сатурн, іздеп келе жатырмын. Меркурий, Нептун, Плутон, қарсалатын батырмын. Табылар бір тіршілік, көреміз деп құлшынып, сыйға тартам жоқ болса, егіп өзім гүл шыбық. Ғарыш қару қоймаға, айналар деп ойлама, соғыс емес жұлдызда, болады тек той ғана. Ал енді балалар, бұл танысқан өлеңнің авторы Оразақын Асқар. Ақын, Қытайдың Шығыс Түркістан өлкесі, Іле аймағы, Мүкей Қаратас жерінде дүниеге келген. Ақынның балаларға арнап жазған «Бала болғым келеді», «Рәміздерім», «Қазақпын», «Қорға қазақ тіліңді» тағы басқа өлеңдері бар. Ал енді балалар, қазір мен сендерге осы танысқан өлеңге байланысты сұрақтар қоямын. Сендер ол сұрақтарға ойлана отырып жауап беріп көріңдер. Өлең кейіпкері нені армандайды? Я, балалар, өлең кейіпкері көкке ұшуды, ғарыш әлемінде жаңалық ашуды армандайды. Ал енді келесі сұрақты тыңдап көрейік. Басқа ғаламшарға бару туралы арманы орындалуы мүмкін бе? Қалай ойлайсындар, балалар? Әрине, балалар, ғаламшарға бару туралы арманы орындалуы мүмкін. Тек қана талпынуы керек екен. Балалар, қазір біз осы өлеңге байланысты тапсырманы орындап көрейік. Заттардың өлең мазмұнына қандай қатысы бар? Ойланып көрейік, балалар. Я, балалар, сендер суреттен жас шыбықты және гүлді көріп отырсыңдар. Олай болса, ақын ағамыз осындай гүл шыбықты өсіріп, ғарышты гүлдендіргісі келеді. Ал енді ойланып көрейікші, балалар. Өлеңнің негізгі ойы қандай? Я, балалар, ақын ғарыш әлемінің қару қоймасына емес, қуанышы көп болатын ортаға айналатынына сенеді. Ал енді келесі тапсырмаға назар аударайық. Өлеңде қандай ғаламшарлардың аты айтылған? Я, балалар, өлеңде есек қырған, Марс, Уран, Шолпан, Сатурн,
Меркурий, Плутон, Нептун деген ғаламшарлар айтылған екен. Балалар, бұл ғаламшарлардың әр қайсының аталуы әр түрлі. Ендеше, әр бір ғаламшардың атауында өзіндік бір сыр, аңыз бар екен. Ендеше, осы ғаламшарлар туралы аңыздарды бейне материалдан бірге көрейік. Аңыз бойынша тауар тиелген есектер керуені бір жерге түнеуге тоқтайды, бірақ керуен айдаушы аспандағы жарық жұлдызды байқап қалатта оны таң шолпан деп ойлайды. Ол керуенді тоқтатпай әрі қарай айдайды. Алайда көптен күткен таңның орнына айналаны қара түнек басады. Зұлым Юпитер көкжиектен ізім қайым жоқ болады. Сол кезде керуен иесі бүкіл есектерін ажалға айдап алып келгенін түсінеді. Өйткені олар адасып кетіп, керуеннің барлық есегі қырылып қалады. Бұл туралы әңгіме жақын маңдағы барлық ауылдарға тарайды. Ал Юпитерге тұрғындар есек қырған деген атау ойлап тапты. Арада көптеген ғасыр өткен соң, осы аңыздың отанында бас қосқан әйгілі ғалымдар әлемдегі ең күшті телескоппен дәл сол Юпитерді зерттейді. Және өз аспаптарының арқасында талай жаңалықты ашады. Міне балалар, сендер бейне материалдан ғаламшарлардың шығу тарихы туралы аңыздармен таныс болдыңдар. Ал енді балалар, суретке назар аударайықшы. Бұл жерде сендер ғарыштағы ғаламшарларды көріп отырсыңдар. Ал енді осы ғарыштағы ғаламшарлар қалай орналасқан, қайда орналасқан, осы сұрақтарға келесі бейне материалдан жауап алып көрейік. Ал енді ғаламшарларды орбиталар бойынша орналастырайық. Күнге ең жақын орналасқан қандай ғаламшар? Бұл Меркурий. Меркурийді орналастыра ғой. Одан кейін қандай ғаламшар? Сіз айтқандай шолпан. Әне, бұлай орналастырайық. Аружан, қандай ғаламшарда тіршілік бар? Әрине, біз өмір сүретін жер ғаламшарында. Аружан, ал қызыл жұлдыз деп қандай ғаламшарды атаймыз? Марс. Енді маған бесінші ғаламшарды аташы. Юпитер. Мұнда орналастырайық. Сатурн. Оны былай орналастырайық. Жақсы. Айжан апай, енді күннен ең алыс орналасқан ғаламшарды орналастырайық. Яғни, ол бізде қандай планета? Нептун. Балалар, біз күн жүйесінің моделін жасап болдық. Күн жүйесінде 8 ғаламшар бар екен. Және де біз ғарышта тәжірибе жасай алмаймыз. Сондықтан да біз осындай модель жасап алдық. Міне, балалар, сендер бейне материалдағы тәжірибе алаңынан ғарыштағы ғаламшарлардың қалай, қайда орналасқаны жайлы көріп таныстыңдар. Ал енді келесі тапсырманы бірге орындап көрейік. Кестені толтырамыз. Бұл жерде кейіпкердің арманы қандай, және де бала қиялынан туған ғаламшар қандай деген сұраққа жауап беріп көрейік. Олай болса, балалар, ойланыңдаршы, кейіпкердің арманы қандай болған? Я, балалар, өлеңдегі кейіпкердің арманы ғарыш әлемін гүлдендіру, қолайлы тіршілік табу, ағаш егу, гүл отырғызу екен. Ал енді бала қиялынан туған ғаламшар қандай? Я, балалар, ғаламшар ауасы, өзені мен көлі, тау тасы бар, үлкен, әдемі және бейбітшілік орнаған ғаламшар екен. Ал енді балалар, бүгінгі біздің бейбіт заман туралы, бейбітшілік туралы сабағымызды төрт жолды өлең құрастыру арқылы қорытындылап көрейікші. Алдымен мен сендерге осы өлеңге байланысты ұйқастарды оқып берейін. Баламыз, қаламыз, жанамыз. Осы ұйқастарды пайдалана отырып, өз беттеріңше төрт жолды өлең құрастырып айтып көріңдер. Жарайсыңдар, балалар. Бұл өлең жолдарын пайдалана отырып, сендер әр түрлі өлең жолдарын құрастырдыңдар. Ал енді, балалар, мен сендерге осы ұйқасқа құрылған төрт жолды өлеңді оқып берейін. Біз бақытты баламыз, тыныш дала қаламыз, бейбітшілік заманда жарқыраймыз, жанамыз. Сендердің де өз ойларыңнан құрастырған өлеңдерің осы өлеңге ұқсас болар, балалар, солай ма? Ендеше, балалар, бүгінгі сабағымызды қорытындылайық.
Бүгін сендер өлеңнің жаңа кейіпкері ретінде 4 жолды өлең жаздыңдар. Бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі кездескенше сау болыңдар, балалар. Здравствуйте, дорогие ребята! Добро пожаловать на урок русского языка. Тема урока – планета Земля. Давайте настроимся на урок. Готов ли ты шагнуть за горизонт, преодолеть земное тяготение, раскрыв мечты своей блестящий зонт, постичь полета дивное мгновение? Сегодня на уроке вы узнаете интересные факты о планете Земля. Будете определять значение незнакомых слов и словосочетаний по контексту. Научитесь составлять краткий текст. Будете соблюдать грамматические нормы. Ребята, на прошлом уроке мы совершили путешествие на разные планеты. Давайте вспомним названия этих планет. И поможет нам мнемофраза. Что такое мнемофраза? Это предложение или фраза, которая позволяет быстрее запомнить правила или последовательность чего-либо. Медведь выходит за малиной, юнат сумел удрать низиной. Обратите внимание на первые буквы каждого слова. Верно, это Меркурий, Венера, Земля, Марс, Юпитер, Сатурн, Уран, Нептун. Посмотрите на экран и вспомните, как они расположены. Какое место занимает Земля в ряде других планет? Верно, Земля – третья планета Солнечной системы. Как выглядит Земля из космоса? Я вижу Землю, она так прекрасна. Это были первые слова человека, прозвучавшие в космосе. Юрий Алексеевич Гагарин совершил один оборот вокруг Земли за 108 минут. Его глазами все человечество впервые увидело Землю из космоса. Ребята, продолжим наш урок с чтения текста с остановками. Наша планета из космоса кажется голубой. Такой цвет придают ей окружающая атмосфера и океаны. Первая остановка. Что обеспечивает жизнь на Земле? Об этом мы узнаем дальше. Вода и кислород обеспечивают жизнь на Земле, где существует по меньшей мере 1,5 миллиона видов растений и животных. Земля образовалась примерно 5 миллиардов лет тому назад и имеет естественный спутник. Вторая остановка. Как называется естественный спутник Земли? Верно, это Луна. Это естественный спутник Земли. Луна во много раз меньше Солнца и приблизительно в 4 раза меньше Земли по диаметру. Не имеет атмосферы, на нем не меняются погодные условия и нет жизни. Послушайте текст. Вращение Земли. Земля вращается вокруг своей оси, делая полный оборот за 24 часа. На стороне, освещенной солнцем, наступает день. На теневой стороне – ночь. Земля вращается вокруг своей оси, одновременно облетая вокруг солнца. Полный оборот солнца происходит за год.
Ось вращения Земли наклонена по отношению к Солнцу, поэтому 3 месяца в году ближе к Солнцу находится одно полушарие. 3 месяца – другое, тогда в этих полушариях наступает лето или зима. В остальное время оба полушария находятся примерно на одном расстоянии от Солнца. В это время там весна или осень. Ребята, давайте проведем словарную работу. Что такое ось Земли? Воображаемая линия, проходящая через центр Земли. Оборот – это вращение планеты Земля вокруг собственной оси. Глобус – вращающаяся модель земного шара, Луны или других планет Солнечной системы с картографическим изображением их поверхности. Ответьте на вопрос, какие же особенности Земли обеспечивают существование на ней жизни? Удаленность от Солнца, вращение Земли, наличие почвы. Земля обладает огромным запасами воды. Земля обладает атмосферой, которая отличается от атмосферы других планет. Ребята, сделаем вывод. Наша планета уникальна, потому что только на ней есть жизнь. В этом задании необходимо дополнить предложение словами. Используйте варианты ответов. Ребята, давайте проверим. Земля имеет форму шара. Глобус – это модель Земли. Земля вращается вокруг Солнца и своей оси. Все верно. Сравните 2 предложения. Почему в одном предложении слово «Земля» написано с большой буквы, а во втором – с маленькой? Спутник планеты Земля – Луна. Первые капли дождя упали на Землю. Слово «Земля» пишется заглавной буквы, если перед нами астрологический термин названия планеты. Если слово «Земля» употребляется в значении верхнего слоя нашей планеты, то мы пишем со строчной буквы. Ребята, составьте синквей на тему «Земля». Проверим. Первая строка – Земля. Вторая строка – шарообразная, голубая. Третья строка – вращается, крутится, изучается. Четвертая строка – единственная обитаемая планета в Солнечной системе. И последняя строка – жизнь. На какие вопросы отвечают глаголы в данном синквейне? Проверьте, что делает «вращается», «крутится», «изучается». Запомните, если глагол отвечает на вопросы «что делает», «что сделает», «что делают», «что сделают», то пишется «ця» без мягкого знака. Эти глаголы стоят в форме третьего лица единственного и множественного числа. А также правописание мягкого знака «ця» можно определить по вопросам. Если глагол отвечает на вопросы «что делать, что сделать», то пишется «ця» с мягким знаком. Такие глаголы стоят в неопределенной форме. Ребята, давайте подведем итоги урока. Сегодня мы беседовали о планете Земля. Вы много узнали интересного о ней. На этом я с вами прощаюсь. Всего доброго. Thank you.
5-ші сынып оқушылары. Балапан арнасы арқылы дүйсенбі жұма аралығында кестеде көрсетілген уақытқа сәйкес телесабақ оқиды. Балалар күнделікті сабақ кестесіне сай қазақ тілі, қазақ әдебиеті, математика, Қазақстан тарихы, жаратылыстану, дүниежүзі тарихы, ағылшын тілі, информатика және орыс тілі мен әдебиеті пәндері бойынша білім алады. Сәлеметсіздер ме, оқушылар, бүгінгі сабағымыздың тақырыбы бұрыш деп аталады. Бүгінгі сабақта сіз бұрышты транспортир көмегімен өлшеуді үйренесіз. Алдымен балар толықтауыш сәулелермен таныс болайық. Нүктемен түзуді бөлгенде шығатын сәулелер толықтауыш сәулелер деп аталады. Мысалы балар, неке біз бір түзуді алып, оны нүктемен бөлетін болсақ, осы жерде пайда болған сәулелерді толықтауыш сәулелер деп атайды. Мысалы, біздің түзуімізді нүктемен екіге бөлген кезде ОА сәулесі және ОБ сәулесі пайда болды. Осы сәулелерді біз толықтауыш сәулелер деп атаймыз. Және балар, еске түсіре кетейік, осы АОБ бұрышы жазыңқы бұрыш болып тұр, иә? Және ол жазыңқы бұрышымыз, біз білеміз, 180 градус. Жазып қояйық балар. Белгені бойынша мына бұрыш белгісін қоямыз да, яғни АОБ бұрышы 180 градус деп белгілейміз. Ал енді балар, келесі танысатын ұғымымыз бисектриса деп аталады. Ал назар аударайық. Бұрыштың төбесінен басталып, оны өзара тең екі бұрышқа бөлетін сәуле бисектриса деп аталады. Ал балар, мысал келтірейік. Мінекей бізде бір бұрыш берілген АОБ бұрышы. Енді анықтама бойынша қараймыз, е, төбесі бізде О болады ғой. Осы төбесінен басталып, мінекей осы бұрышымызды тең екі бөлікке бөлсе, оны бисектриса деп атайды екенбіз. Белгілейге, мына ОК сәулесі АОБ бұрышын теңдей екі бөлікке бөліп тұр. Өте жақсы. Мінекей балар, осы математикада біз мына екі бұрыштың тең екенін көрсету үшін осы АОК бұрышын және БОК бұрышын мынандай сызықтармен белгілейміз. Оның мағынасы екі бұрыш бір-біріне тең деген сөз. Ал жақсы. Мінекей ОК сәулесі бисектриса деп аталады деп айттық. Және АОК бұрышы мен КОБ бір-біріне сәйкесінше тең болатынын түсіндік. Ал енді балар, бисектриса сөзі жалпы латыннан аударған кезде бис дегеніміз екіге деген сөз, және секо дегеніміз қиышу деген мағынаны білдіреді екен. Яғни анықтамаға сәйкес бисектриса бұрышты теңдей екіге қиюшы сәуле екен. Мысал қарастырайық. Бізге АОБ бұрышы берілген және ОК сәулесі бисектриса, иә? Оны қайдан білдік? Себебі жаңа айтқандай, мына екі бұрышымызда сызық қойып тұрмыз. Ол дегеніміз АОК мен БОК бір-біріне тең деген сөз болар. Бисектрисаны осылайша анықтаймыз. Және берілген бойынша АОБ бұрышы 44 градусқа тең болсын, иә? Енді сұрақ бойынша біз АОК мен БОК-ны табу керек болса, жаңа анықтамаға байланысты біз 44-ті 2-ге бөле салады екенбіз. Сонда АОК бұрышымыз 22 градус, дәл сол сияқты БОК бұрышы да 22 градус, иә? Сонымен балар 44-ті 2-ге бөлген кезде мына екі бұрышымыз да табылды. Келесі. Ал енді балар, бүгінгі негізгі тақырыбымыз транспортирге де келіп жеттік. Транспортир сызғыштан және жарты шеңберден тұрады, және оның центр балар сызғышта сызықпен белгіленеді. Осыған оқиық болайық. Мінекей, транспортиріміздің бейнесі, анықтамада айтылғандай, транспортиріміз бейне бір екі бөліктен тұрады. Мысалы, міне балар, сызғыштан тұрады, астыңғы бөлігі және жарты шеңберден құралған. Есеріңізде болсын балар, осы транспортиріміздің центрі мына ортасында сызықпен белгіленеді. Бұрышты өлшеу. Мысалы балар, кез келген бұрышты өлшеген кезде, біз мысалы АОБ бұрышы берілсе, транспортирмен оңай түрде өлше аламыз. Оның балар ережесі былай. Мына транспортирімізді төбенің дәл ортасына қоямыз. Яғни жай айттық қой, транспортирдің өзінің центрі болады. Сол центрді мына О төбесіне әкеліп сәйкестендіреміз.
Және екінші қадам бойынша, мына обы сәулесін мына сызғыштың бойымен нөлдік нүктеге келтіреміз. Және де мына екінші сәулемізге ОА-ға қарайтын болсақ, ол мына транспортеріміздің бойында белгілі бір өлшемге сәйкес келіп тұр. Яғни қараймыз, мына сәулеге қарайтын болсақ, дәлме-дәл 60 градусқа тең келіп тұр. Осы жерде балалар ескеретін бір нәрсе, мына транспортеріміздің сол жағынан бастап, нөлден бастап 180 градусқа дейін, және дәл сол сияқты оң жағынан бастап нөлден 180 градусқа дейін өлшемдер берілген. Бұның сыры балалар, біздің бұрышымыз қай жаққа қарап тұрса, сол жағын нөлдік нүкте, яғни басы деп аламыз. Жақсы ғой. Мысалы, біздің обы сәулеміз мына оң жағынан басталып тұр. Сондықтан мына нүктені балалар біз нөлдік нүкте деп аламыз да, және сол жаққа жылжығандай бейнеде мына ОА сәулесіне дейін қараймыз. Және осы өлшемді аламыз балалар. Ал жазып қояйық. Сонда АОБ бұрышы 60 градусқа тең болады. Келесі тапсырма. Бұрыштарды транспортермен өлшеңіз. Бұнда да болар бізге кез келген бір бұрыш берілсін, оны АОБ деп белгілейік. Және оны өлшеу үшін транспортерді қолданайық. Еске түсіреміз болар. Ереже бойынша мына О деген төбемізге транспортердің центріне келіп дәлдеп қоямыз. Және мына ОБ сәулесін нөлдік нүктемен, яғни сызғышпен бірдей етіп қоямыз. Одан кейін балалар қараңыздар, ОБ сәулесінен бастап біз солға қарай сағаттың тілі сияқты жылжимыз да, мына ОА сәулесі қай жерде тұрса, сонымен белгілейміз болар. Ал сонда нөлден бастап мына төменгі жағымен өлшейміз, нөлден бастап сонда бізде 135 градусқа дейін жетіп тұр. Жазып қояйық. АОБ бұрышы 135 градусқа тең. Келесі тапсырма болар. Мына бұрышымызды өлшейік. ЕОК бұрышы берілген. Осыны балалар транспортердің көмегімен өлшейік. Қараңыздар, дәл солай. Мына О төбесіне транспортердің центріне келіп қоямыз. Және ОК-ны, енді қараңыздар, бағана бізде оң жағында болды. Енді сол жағы бойынша нөлдік мына нүктемен дәлдейміз. Сонда балалар, мына бізде нөл болатын болса, мына транспортердің жоғары жағын қараймыз. Міне 0, 20, 30 деп кете береміз. Мына ОЕ сәулесіне дейін қараймыз. Көріп тұрмыз, 80 мен 90-ның дәл ортасында тұр. Демек 85 градусты береді. Жазып қойып болар. Белгілеу бойынша ЕОК бұрышы 85 градусқа тең болып тұр. Жалғастырамыз болар. Ал енді бізге мынадай бір дуал бұрыш беріліп тұр. ФОК бұрышы. Бұны да өлшейік. Дәл солай болар. Мына О төбесіне транспортердің центріне кеп қоямыз. ОК дегеніміз міне оң жағынан бастап нөлдік нүктеге тұрады. Енді ОФ сәулесін өлшейік болар. Міндетті түрде біз оң жағынан бастағандықтан мына нөлден басталатын төменгі бөліктер бойынша өлшейміз. Сонда қараңыздар, дәлме-дәл 150 мен 160 градустың ортасында тұр. Олай болса ол 155. Жазып қояйық. ФОК бұрышы 155 градусқа тең болып тұр. Келесі тапсырма болар. Мұқият қарайық. Бұл жерде біз мына сол жақтан басталып тұрған сүйір бұрышты көріп тұрмыз. Оны GOL деп атайық. Енді транспортермен өлшейік болар. Мінекей төбесін дәл ортасына келіп дәл дедік. Сол жағынан болғандықтан балалар біз OL сәулесін нөлдік нүктеге дәл деп қоямыз да, мына жоғарғы бөлігі бойынша есептейміз. Сонда қараңыздар балалар, біздің OG сәулеміз 22 градусқа келіп тоқтап тұр. Олай болса GOL бұрышы 22 градусқа тең. Келесі тапсырма. Ал енді балалар, бұл жерде әлдеқайда оңай МОК бұрышы беріліп тұр. Енді қараңыздар балалар, еске түсірейік. Өткен сабақтарда біз айттық, мына тік бұрышты, яғни 90 градусқа тең болатын болса, оның мына О төбесінде белгіленуінің өзі шаршы тәрізді белгімен белгіленеді. Бұған қарап бірден мына МОК бұрышымыз тік бұрыш екенін білуге болады. Енді оны транспортермен өлшеп көзімізді жеткізейік. Қараңыздар балалар, О төбесін транспортердің ортасына кеп қоямыз. ОК сәулесі мінекей нөлдік нүктеден басталады. Және төменгі бөлік бойынша қараймыз. Мына ОМ сәулесі 90 градусқа дәл келіп тұр. Жазып қояйық болар. Белгілеу бойынша МОК бұрышы 90 градусқа тең. Ал енді балалар, сабағымыздың ең қызықты жеріне де келдік. Өмірден мысал келтірейік. Экранда біз мына бір сағатты көріп тұрмыз.
сағаттың ішінде біз қазір сағат тілі мен минут тілінің арасындағы бұрышты өлшеуге тырысамыз. Неке балалар, біз ереже бойынша мына транспортерді балалар тура ортасына кеп қоямыз. Ал мына ортасы ол мына бұрыштың төбесі деп аталады. Енді қараңыздар, екі мына сағат тілі мен минут тілінің арасында бір бұрыш пайда болды. Транспортерді мына екі сәуленің біреуін таңдаймыз да осы нөлдік нүктеге дәлдеп қоямыз. Енді қараймыз бұлар. Нөлден бастап, мына екінші сәулеміз дәлме-дәл 110 градусқа келіп жетті. Демек, балалар, мына минут тілі мен сағат тілінің арасындағы бұрыш 110 градусқа тең болып тұр. Жазып қояйық. Сонда мына О бұрышы 110 градусқа тең. Еске түсіреміз бұлар. Біз айттық қой, мына кезген бұрышты 3 әріппен немесе оның төбесіндегі тұрған бір әріппен ғана белгілеуге болады. Олай болса, біз осы төбені О деп белгілеп, О бұрышы деп белгіледік. Келесі мысал балалар, мына суретке қарайық. Бұл суреттің қараңыздар, 4 бұрышы бар және әр бұрышы тік болып тұр. Осы бұрышты транспортермен өлшеп көрейік. Мысалы, мен мына сол жақ төменгі бұрышын таңдадым және мына бұрышты балалар мен К нүктесімен белгілеп, ол біздің бұрышымыздың төбесі деп аталады, иә? Олай болса, ереже бойынша мына бір жақ сәулесін мен 0 мен сәйкестендіремін де, екінші жақ сәулені қарасам 90 градусқа тең болып тұр екен. Олай болса, К бұрышы 90 градусқа тең. Олай болса, балалар, көріп тұрмыз ғой, барлық бұрыштары тік болып тұр, әр қайсысы 90 градусқа тең екен. Келесі мысалымыз, мына үйдің шатыры қанша градусқа тең екенін қарап көрейік. Неке, балалар, транспортерді үйіміздің төбесінің оң жағына келіп дәлдедім және осы нүктені М деп белгілейміз және ол осы бұрыштың төбесі, иә? Олай болса, оң жағынан басып қарастырамыз бар. 0-ден бастаймыз және мына үйдің төбесі 35 градусқа тең болып тұр. Жазып қояйық. М бұрышы 35 градусқа тең. Осымен балалар, бүгінгі сабақта біз әртүрлі бұрыштарды транспортердің көмегімен өлшеуді үйрендік. Келесі сабақта кездескенше, сау болыңыздар. Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – аспан әлемінің құпиялары. Бүгінгі сабақта эссенің кіріспе негізгі қорытынды бөлімдерін сақтай отырып, белгілі бір мекен мен оқиғаны суреттеп не сипаттап жазасыз. Алғашқы тапсырмаға назар аударайық. Аспан денелері туралы не білетініңізді еске түсіріңіз. Экватордың ұзындығы да, солтүстік полюс пен оңтүстік полюстің арақашықтығы да 40 мың шақырымда екенін ескерсек, ғаламшарымызды соншалықты үлкен деп ойлайтынымыз рас. Шын мәнінде, ғалам жаратылысындағы алып аспан денелерімен салыстырсақ, біздің ортақ үйіміз шаңның тозаңындай кішкентай. Жердің диаметрі 13 мың шақырым болса, ал жерден 150 миллион шақырым қашықтықта орналасқан күннің диаметрі 1 миллион 400 мың шақырым. Дегенмен, аспан әлемінде күннен де әлдеқайда үлкен жұлдыздар бар. Мысалы, UI Scuti атты мына жұлдыз күннен 5 миллиард есе үлкен. Бұл біз білетін ең үлкен жұлдыз. Біз триллионнан астам жұлдыздар бар. Құс жолы галактикасының бір бөлшегінде тұрамыз. Ғалымдар ғарыш әлемінде 500-ден астам галактика бар деп болжайды. Бүгінде соның 0,1% ғана зерттеліп, әзірше адамзаттан басқа тіршілік иелері табылған жоқ. Көп адам ғарышта ешқандай дыбыс жоқ деп ойлайды. Негізінде электромагнитті діріл түріндегі дыбыс бар. Мысалы, күн мен жерден мынадай дыбыс шығады. Міне осы сияқты әр ғаламшардан дыбыс шығады. NASA-ның ғарыш кемелері бұл дауысты арнайы құрылғыға жазып алған. Сіз галактикада 100 жылда бір жұлдыздың жарылып, жойылып кететінін білесіз бе? Жұлдыз жарылған кезде ерекше өткір жарық бір сәтке бүкіл галактиканы жарық еткізеді.
жойылып кеткен жұлдыздың қалдықтары газ және шаң түрінде ғарышта қалқып жүреді де, миллиондаған жылдан соң жаңа ғаламшар не жаңа жұлдыз ретінде қайтадан бірігеді. Оқушылар, бейне материалдан аспан денелері туралы, күн жүйесі туралы ақпарат алдыңыздар. Ал ай туралы не білесіздер? Ай – жердің табиғи серігі. Ол жерді айнала қозғалады. Сағат тіліне қарама-қарсы бағытта жерді толық айналып шығу үшін ол 28 күн жұмсайды. Ай көрінісі орбитаның әр түрлі бұрыштарында өзгеріп отырады. Себебі бізге ай бетінің күнге шағылысқан бөлігі ғана көрінеді. Бұл айдың жерге қатысты орналасуының өзгеріп отыруына байланысты. Жер мен күн арасында орналасқан кезде ай мүлдем көрінбейді. Ал енді ол жерге қарама-қарсы орналасса, біз толған айды көреміз. Мінекей оқушылар, күн, ай сияқты аспан денелері туралы мәлімет алдық. Енді осыған байланысты тапсырма орындайық. Берілген ақпараттың қай аспан денесіне тиесілі екенін анықтаңыз. Оқушылар, жауаптарыңыз дайын болса, дұрыс жауаппен салыстырып көріңіздер. Бірінші ақпарат – жердің табиғи серігі әрине ай. Ол жерді айнала қозғалады. Ай жерді айнала қозғалатынын барлығымыз білеміз. Өте жақсы, әрі қарай, ол тіршіліктің көзі. Оның жылуы мен сәулесін ешбір зат алмастыра алмайды. Бұл ақпарат күн жайында. Кеңістіктегі гравитацияны ұстап тұрған негізгі қуат көзі – күн. Сағат тіліне қарама-қарсы бағытта жерді толық айналып шығу үшін 28 күн жұмсайды. Бұл қай аспан денесі екен? Ай. Соңғы ақпаратымызды оқиық. Барлық 9 үлкен планета оны айнала орбита бойымен бір бағытта қозғалады. Бұл күн. Оқушылар, сіздердің де жауаптарыңыз дәл осындай болды деген сенімдемін. Жарайсыздар. Енді аспан денелері туралы, аспан әлемі жайында толық ақпарат алу үшін мәтінді мұқият оқыңыздар. Аспан әлемі, яғни сансыз планеталар мен жымыңдаған жұлдыздар бір-бірімен қақтығыспай, өте дәлдік есеппен, өте орнықты жүйемен миллиардтаған жылдар бойы қозғалып тұр. Бұларды бір-бірімен қақтығыстырмай, осынша жылдар бойы қозғалысқа келтіріп тұрған қандай күш? Ол тартылыс күші. Тартылыс күшіндегі нәзік те ғажайып тепе-теңдікті ұстап тұрған тылсым күштің құдіреті неде? Егер бір ғаламшардың тұрақты тартылыс күші бір мезет кездейсоқтықтың әсерінен азайса немесе көбейсе, көк әлемі қалай тас талқан боларын бір сәт ойланып көрдіңіз бе? Барлық ғаламшарлар мен жұлдыздардың үлкенді кішілі көлемдері мен бір-бірінің арақашықтықтарына қарай өзіндік тартылыс күштері бар. Тартылыс күшіндегі бұл есеп кездейсоқтық емес. Арнайы бір ұлы құдіреттің жаратқанын меңзейді. Оқушылар, мәтінді оқып болсаңыздар, тапсырма орындайық. Мәтінде кездескен сын есімдердің шырайларын анықтаңыздар. Оқушылар, жауаптарыңыз дайын болса, дұрыс жауаппен салыстырып көріңіздер.
Сын есім үлкен, салыстырмалы шырай, үлкендеу, күшейтпелі шырай, өте үлкен. Орнықты, орнықтырақ, өте орнықты. Кіші, кішілеу, тым кіші. Күшті, күштірек, аса күшті. Соңғысы көп, көптеу, өте көп. Оқушылар, сіздер де салыстырмалы және күшейтпелі шырайларды анықтай алдыңыздар деген сенімдемін. Жарайсыздар. Келесі тапсырмада эссе жазамыз. Ол үшін эссенің жазылу құрылымымен танысып алайық. Эссенің жазылу құрылымы үш бөлімнен тұрады. Кіріспе бөлім, негізгі бөлім және қорытынды. Кіріспе – тақырыптың негізгі мәні мен негіздемесі тезис түрінде көрсетіледі. Негізгі бөлім – тақырыпқа сәйкес бар біліміңізді теория, факты, идея, ақпарат, теңеу, сұрақ қою, тағы басқаларды қолданып дәлелдейсіз. Қорытынды – жалпылау мен аргументтеріңіздің логикалық қорытындысы, яғни 90 ауыз сөздің тобықтай түйіні келтіріледі. Эссені жазуға қойылатын мынадай талаптар бар. Тақырыптан ауытқымау керек, яғни тек тақырып аясында ой толғау қажет. Екіншіден, ойды еркін жеткізу керек. Ойды жинақы, нақты, анық етіп жазу керек. Үшінші, нақты мысалдар келтіру. Өз пікіріңді аргументтер мен мысалдар арқылы дәлелдеу керек. Оқушылар, енді эссе жазуға көшейік. Аспан әлемінің құпиялары тақырыбына эссе жазыңыз. Оқушылар, жауаптарыңыз дайын болса, бірге тексерейік. Аспан әлемі жұмбақ әлем. Ғарышқа адамдар ұшып барып келіп жатқан ғасырда не қылған жұмбақ дерсіз. Алайда күндіз көгілдір, түнде түпсіз тұңғиық аспанға қарап жатып, ар жағында не бар екен деген ойға қалмау мүмкін емес. Әрине, ғылымның дамыған заманында көзі ашық, көкірегі ояу адамның аспанда не бар екен деп ойлануы күлкілі де шығар. Ондағы жұлдыздар, аспан денелері, құйрықты жұлдыздар, осы күнге дейін ашылмаған жұлдыздар бәрі тылсым дүниенің жұмбағы емес пе? Мысалы, жеті қарақшы, үркер, таразы, тағы да басқа шоқ жұлдыздар атауы қалай пайда болды? Бұл да мен үшін қызық. Қазақ халқы жұлдыздарға, аспанға қарап, ауа райын болжайды. Мысалы, жаңа ай шалқасынан туса, күн суық болады. Жұлдыз көп болса, күн ашық болады. Халық айтса, қалып айтпайды дегендей, өмірдегі тәжірибесімен ақ, дана халқымыз аспанға ұшпай ақ, аспан әлемінің сырын білген сияқты. Дегенмен, біз білмейтін жұмбақ көп. Оқушылар, аспан әлемінің құпиялары тақырыбына сіздер де осындай эссе жаза алдыңыздар деген сенімдемін. Жарайсыздар. Ал енді сабағымызды қорытындылайық. Сіздер бүгінгі сабақта эссенің кіріспе, негізгі, қорытынды бөлімдерін сақтай отырып, белгілі бір мекен мен оқиғаны сипаттап, суреттеп жазуды үйрендіңіздер. Аспан әлемінің шексіз кеңістік құпиялары ежелден ақ адамзат баласы үшін өте қызық. Бұл үрдіс осы күнге дейін тоқтаған емес, тоқтамайды да. Осымен сабағымызды аяқтаймыз. Сау болыңыздар!
Hello, dear students. I hope you are doing well. Today's lesson is In All Weathers. In today's lesson, we are going to learn new words, then read the text, and finally we will do some tasks. Балалар, бүгінгі сабақта тың сөздерді игереміз, сондай-ақ мәтінмен жұмыс жасаймыз, кейін бірнеше тапсырмамен сабақты пысықтаймыз. Dear students, let's revise the seasons. Tell me, please, when is your birthday? Is it in winter, in summer, in autumn, or maybe in spring? Well, thank you for your answers. So, how many months are there? You're right, 12 of them. In winter, there are months like December, January, February. Next season is spring. Here we've got March, April, May. Next season is summer. Here, June, July, August. And finally, in autumn, here we've got September, October, and November. Go back to our question, when is your birthday? You can answer like this. My birthday is in March. Good job. Dear students, there are some new words. Please repeat after me and don't forget to write them down. Are you ready? Let's start. The first one. It's raining. It's snowing. It's foggy. It's cloudy. It's hot. It's cold. It's sunny and it's warm. Жало. It's windy. It's freezing. Have you written? Good job. Let's practice together. Dear students, there are some pictures and weather. Please read carefully and try to match. You have your time. Could you complete? Was it difficult? Well, I don't think so. Let's check it together. Number one. It's raining. D. It's snowing. I. It's foggy. C. It's hot. A. It's very cold. Picture F. It's cloudy. J. It's sunny. G. It's warm. H. It's windy. E. And finally, it's freezing is B. Were you right? Great. Dear students, there are some sentences. Let's do it together. As you have noticed, number one has been done for you. Look, in my country, it is cold in winter. How about number two? In spring, it is. Number three, summers are. And finally, in autumn, it is usually. Yes, you're right. The possible answer is, in spring, it is warm. Summers are hot. In autumn, it is usually windy. Perfect. Dear students, can you answer this question? What's the weather like today? Well,
The correct answer is... It's freezing. One more. What's the weather like today? You're right. It is foggy. Good job. Dear students, look at these pictures. Read carefully. And tell me, please, are they letters or postcards? Well, you're right. They are postcards. Do you want to find out more? So do I. We are going to watch a video. But before we start, there are some unknown words. Let's check it together. Sunbathe, verb, to sit or lie in the sun to get a suntan. Күнге қыздырыну. Sand castle, noun, a castle made of wet sand. Құмды қамал. Floating market, phrase, a traditional way of selling and buying fruit and vegetables from small boats. Қайық үстінде сауда жасау. Snack, noun, a small thing to eat. Тіске басар. Now you are ready then. Let's watch the video. In all weathers. What kind of holidays do you like going on? Are you a fan of the sun and the sea? Do you prefer snowy mountains in the winter? Or do you enjoy learning about a new culture abroad? Let's hear from three people who are having completely different holiday experiences. Hey, I'm having a great time here in Australia. Today, it's hot and sunny. Right now, I'm at the beach. People are sunbathing, and there are lots of children making sandcastles. At sea, many people are surfing, and a couple of people are water skiing too. Most people are swimming near the shore, and some others are playing beach volleyball on the sand. It's so fantastic here. There are many activities to do, and the weather is perfect. I don't ever want to leave. Well, I'm having the time of my life. I'm at Shumbulak in the Zaili Alatau Mountains. It's a beautiful place and there is snow everywhere. It's freezing cold, but the sky is blue and the sun is shining. There is so much snow, so lots of people are skiing just now. It's too cold for me though, so I'm inside drinking a hot chocolate. I've got a skiing lesson in the afternoon though. I can't wait. It's such a wonderful place to be. Hi, I'm traveling around Thailand on my holiday. The weather is strange here, but I'm having a wonderful time. It's warm and sunny today, but it's often cloudy and rainy. I'm thinking about visiting the floating market tomorrow. It's supposed to be a great place to experience. All the stalls are boats that are along the river. I can buy some souvenirs when I'm there too. Thailand is a really amazing country with so many places to visit. I love it here. Which of these places do you like the most? Why do you think it's the right place for you to visit? Did you like the video? Was it interesting? Perfect. Dear students, let's read the text again, then be ready to do some tasks. Dear students, try to match these pictures with postcards. The easiest one, right? So, let's compare our answers. The first one is postcard B. Number two,
is C and number 3 is A. Were you right? Good job. Dear students, I have prepared for you some questions according to the text. Please try to answer. The first question is, where is Lena? Well, you're right. She's in Australia. One more point. Next question. What's the weather like in Thailand? Think. The correct answer is, it's warm and sunny. Next one. What are Asel and Sanjar doing? Find this information. The correct answer is, they are skiing. One more point. And the final question is Ruslan happy with his holiday? Well, you are definitely right. Yes, he is. Brilliant. Dear students, were you active during the lesson? How many correct answers have you got? Please count your points. Wow, thank you for being active. Keep it up. Dear students, in today's lesson, you've learned some new words, then you have read the text, and you have done the tasks. Dear students, today's lesson is over. See you next time. Take care.